Ассалаумағалейкум, алаш жұрты. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Армар дақтағайын. Еңселі елімізге арайлап атқан таң шуақты болсын. Жаңа күн дүйім жұртқа жақсылық сыйласын. Таң шолпанның сынар қызығы әдеттегідей өте көп. Керек кеңес, пайдалы ақпар, әсем ән, бәрі-бәрі тек сіздер үшін. Ең әуелі ақпарат порталдарынан келіп түскен маңызды хабарландырумен бөліссек, синоптиктер еліміздің барлық аймақтарында алдағы үш тәулікте жауын-шашын болатынын ескертеді. Атмосфералық ағындардың әсерінен құбылмалы ауа райы температурасы сақталады. Жауынның көп жауына байланысты көп аймақта көктайғақ орын алуы мүмкін. Сондықтан жолға шықсаңыздар, абай болыңыздар дейміз. Ал таң шолпан күн райының өзгергендігіне қарамастан шуақты көңіл күй сыйлаудан еш шалыққан емес. Келесі ән өздеріңіз үшін қабыл алыңыздар. Таңшолпанмен бірге оянған біздің тұрақты көрермен баршаларыңызға қайырлы таң, қайырлы күн болсын деп тілейміз. Бүгінгі күн тек қана жақсылығымен келсін. Біз алда 3 сағат бойы сіздерге көптеген қызықтар ұсынамыз. Ал дәл қазір осыларға қысқаша шолу жасап өтсек. Жас Отан жастар қанатының кезекті съезінде қандай мәселелер қаралады? Бұл жайлы студия меймандарының сұхбатынан білеміз. Естімеген елде көп. Адам жүрегі минутына 37 рет қана соғуы мүмкін. Ол туралы бірер сәттен соң.
Бүгін халықаралық театр күні. Айтулы мерекеге орай Ғазиза Әбдінәбиева студиямызда қонақта. Балалар мен жасөспірімдерге арналған тұңғыш бағдарлама тағылымы мол жобаның тарихынан сыр шертеміз. Әнші актер Әлихан Байсултанов пен әсерлі әңгіме сүбелі сұхбатты өткізіп алмаңыз. Формула 1 гран-принің алғашқы кезеңінде кім жеңімпаз атанды? Футболдан әлем чемпионаты қарсаңындағы дау шешімін таба ма? Сәлден соң спорт жаңалықтарынан біле аласыздар. Осы және өзге де қызықтар алдағы 3 сағатта. Қыздар, мына бір ақпаратты интернеттен көзім шалып қалды. Жалпы көктемде ашығудың пайдасы мол деп жазылып тұр екен. Бұл мезгілде керісінше құнарлы тамақтану керек емес пе жалпы? Дұрыс айтасың жалын, аллерголог, иммунологтар адам қыста ет, сүт, ұн өнімдерін көп жейді. Дене белсенділігі аз, қалың киіні көп отырады дегенді алға тартуда. Сондықтан дәл осы мезгілде, яғни көктемде, ашығу ағзаны жақсартады, яғни тазартады дегенде тұжырым бар екен. Өте дұрыс, және де көктемде диета ұстау, құрметті телекөрермендер, түрлі бөрпелерден сақтайды екен. Жалпы иммундық жүйені нығайтады, тек диетаның өзін дұрыс таңдауды ұмытпаңыздар. Ал әріптестер, құрметті көрермен, Айбек Қосанның таңғы асы дәл осы мезгілде өте пайдалы деп білем өз басым. Сондықтан дәл қазір таңғы ас айдарына кезек берейік. Үйреніп алайық. Көрейік. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, Таңшолпан бағдарламасында таңғы ас айдары. Бүгін біз Балқарағай демалыс орындамыз. Және де дәл осы жердің бас аспазы Елназар сіздерге және де бізге жаңа астың мәзірін көрсетеді. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Жақсы. Бүгінге омлет дайындаймыз. Омлет. Ол үшін бізге керегі? Сүт, ірімшік, жұмыртқа, болгар бұрышы. Болгар бұрышы. Қызанақ. Ірімшік. Енді тұз бұрыш өтсіпті, иә? Тұз бұрыш. Енді ең бірінші өсімдік майын табағы құйдамыз. Табағы құйамыз. Ал мен сізге әзірге қызанақ турап берем. Майдалап. Барлығын табаға салмас бұрын араластырып аламыз ба? Иә, жұмыртқа мен. Жұмыртқа, сосын тағы не қосамыз? Сүт. Араластырып болдық, оны табаға құямыз. Ірімшік себеміз. Аздап. Өздеріңіз көргенде алдымен сүт пен жұмыртқаны араластырып алдық, таба бетін салдық, ірімшік, ірімшік бір жағынан құрамдас бөліктердің барлығын біріктіруге және де қосымша дәм беруге өзінің септігін тигізеді. Ал одан кейін көкөністердің ешқашанда таңғы аста артық орны болмайды, пайдалы, құнарлы. Қызанақты қостық, ал енді мінекей болгар бұрышында қосамыз және де қатты араластырмаймыз, осы қалпында ұстаймыз. Көрмен мінеке таба бетінде қуырып алдық, барлық құрамдас бөліктерін ал енді тарелкаға түсіруге болады. Солай емес пе? Иә. Мінеке сізге ыңғайлы болу үшін өзіңе қояйын. Құрметті көрмен мінеке омлет дайын болды. Бұл тағамды әзірлеуге көмектескен Балқарағай демалыс орнының бас аспазы Елназар мырза, сізге рахмет. Өте қуаныштымын. Астарыңыз дәмді болсын. Құрметті көрермен, астарыңыз дәмді болсын. Айбек Қосан дайындаған тағамды сіздер де жасап үйреніп алыңыздар.
таңғы ас тәңірден дейді, ендеше таңғы астарыңыз дәмді болсын тағы да. Иә, құрметті көрермен, әлеуметтік желіде де белсенді болыңыздар. Біздің сұрағымызды естеріңізге сала кетейік. Сіздің ыдыс жуу дағдыңыз қандай деп инста сауал жолдадық. Яғни тамақ ішіп болған соң бірден тазалайсыз ба? Пайдалануға ыдыс қалмаған кезде жуасыз ба? Енді ондай адамдар жоқ қой деп ойлаймын. Басқа біреудің жуғанын күтесіз бе тағы басқа? Ойда жігіттер бірге тұрса жаңағы сен айтқан мүмкін е? Жалпы бұны не үшін қойып отыр біздің редакторларымыз? Себебі ыдыс жуу дағдысына қарап адамның мінезін анықтауға болады екен. Міне сол үшін де осы сауалды жолдап отыр екен. Ал бүгінгі таңда бір жағынан психологтарға қиындау түсетін секілді, себебі көп қыз келіншектерде, әсіресе қалалы жерлерде ыдыс жууға арналған машиналар бар. Мәселен, менің үйімде ыдыс жууш машинам бар. Демек, психологтар оған қарап, ыдыс жуатын машинаның мінезі қандай? Оның мінезі жайдары, жайма шуақ, өте пысық, сондай, білесің бе жауым? Құрметті көрермен, бәрі де әрине қалжың, ғылымда, техникада күн санап дамып келеді, сондықтан бұл да бір психологтардың жүргізген зерттеуі деп қабылдаңыздар. Таңшолпанда көрер қызық өте көп, 3 сағат көлемінде сіздермен біргеміз. Дәл қазір пайдалы шағын қана жарнаманы көрейік, бұдан кейін жалғасады. Құлан ек таң атты, құрметті көрермен, бізбен бірге ояныңыздар, бір істеріңіз бен ырыстарыңыз артық болсын. Назарларыңызға бүгінгі күн сауалын ұсынамыз, бүгін әлем қызықтарын түгендесек дейміз. Сонымен ардақ тағайын, бүгінгі күн сауалы. Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық қай елдің тұрғындары? Ал таяқ жерге тасталды. 75-72-22 бұл біздің байланыс нөміріміз. Сұраққа алғашқы болып дұрыс әрі толық жауап берген көрерменге арналған сыйлығымыз бар. Өздеріңіз білетіндей қапы қалмаңыздар, ал сіздерден қоңырау кезегі келгенше кезекті психолог кеңесіне береміз. Қыз келіншектерді ыдыс жуу дағдыларына қарап бірнеше топқа бөлуге болады. Бірінші, тамақ ішіп болған соң ыдыстарды бірден тазалап қоятын нәзік жандылар, ісіне тиянақты әрі жоспар бойынша әрекет ететін жандар қатарына жатады. Талапшылдығы тағы бар, олар әдетте өте табысты, іскер болып келеді. Екінші, ән тыңдап немесе сүйікті кино сериалдарын қарап жүріп, қиналмай-ақ жұмысын бітіретіндер. Жоқтан бар жасайтын нағыз тапқыр жандарға жатады. Команда мен көпшілікпен жұмыс істегенді жаныңыз сүйеді. Еңбекқорлығыңызға айналадағылардың бәрі қызыға қарайды. Үшінші нұсқаға сәйкес адамдар ыдысты үсті-үстіне жинай береді. Өзге біреу жуып қалар, жинап қояр деп үнемі үміттенеді. Өмірде де ауырдың астымен, жеңілдің үстімен жүруге құмар. Бұл санаттағы жандар қызметте әріптестеріне сыйлы бола алмайды. Оларға өз-өзімен өте көп жұмыс істеу қажет. Ал тазалық жұмысын атқарар кезде қызметшінің көмегіне жүгінетіндер ысырапшыл жандар. Олар молшылық пен байлықтың қадірін біле бермейді. Ыдыс жуғыш машина қолданатындар заман ағымына ілесе білетін, жүктелген тапсырманы тиянақты әрі жылдан бітіретін адамдар. Біз бағдарламамызды әрі қарай қызықты мәліметтермен жалғастырамыз. Левиз компаниясы Альберт Эйнштейн үстінен тастамай киген Менло Кожак жакет күртешесін сатылымға шығарды. Атақты күртені компанияның сайтынан онлайн сатып алуларыңызға болады. Киімді ұмытып, өмірін ғылыми жаңалыққа арнаған Альберт Эйнштейн бұл күртені 1930 жылдары сатып алған екен. Содан оны шешпей 10 жыл бойы киген екен. Елестетіп көріңіздерші. Ал 2016 жылы Левис Страутес & Коу компаниясы осы күртені Лондондағы Кристис Бәс сауда үйінен қайтарып алады. Біздің де бала кезімізде киімдерді 5-6 жыл ешқандай қиындықсыз киюге болатын еді, өйткені ол кездегі сапа басқадай болатын еді. Дұрыс айтасыз, сапасы өте жоғары. Қазіргі біздің киіп жүрген киімдер бір маусымға ғана жетті. Бір маусымға ғана жетті. Ең қызығы жалын, сол киімдер одан кейін бұл жерде Эйнштейннің киімдер бәс саудаға шығып жатса, одан кейін жаңағы інілеріңе, қарындастарыңа өтетін еді ғой, бәс саудасыз-ақ ауылға жіберіледі. Одан да қызық дүние бар екен, ғалымның сүйікті күртесінен ол тартқан темекінің иісі әлі күнге дейін шығып тұр екен. Ғажап. Енді дәл осындай күртенің 500 данасы сайтта 1200 долларға сатылымға шықты. Қапы қалмаңыздар, ендеше сатып алыңыздар. Міне қызық, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Мүмкін ол кісінің де айтар қызықты оқиғасы бар шығар. Ең әуелі сауалға жауап берсін.
Сәлеметсізбе? Қайырлы таң. Елордадан Асан есімді көрерменімізге таң жарық болсын дейміз. Тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң. Алло, сәлеметсізбе? Ассалаумағалейкум. Таңшолпан. Сәлеметсізбе? Бүгін бәріне. Сәлеметсізбе? Бүгінгі күн сауалға жауап берейін деп едім. Иә, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мархабат. Бұл ең сұңғақ бойды адамдар, бұл Африкада, оның ішінде Габона, бұл орталық Африка республикасында, Заир, Руанда, бұнда бойлары 144-150 сантиметр адамдар өмір сүреді. 144-150 сантиметрлік адамдар сіздің ойыңызша ең ұзын, ең сұңғақ бойлы адамдар деп ойлайсыз ба? Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы. Асан, сіз кішкене сұрақты қай елдің тұрғындары деген сауал жолдағанбыз. Сіз кішкене түсінбеген сияқтысыз. Сауалды дұрыс түсінбеген сияқтысыз. Ең сұңғақ бойлы, яғни бойы ең ұзын әлемдегі халық қай мемлекетті мекендейді деген сауал жолдағанбыз. Иә, Асан мырза, көп-көп рахмет дейміз. Деген менде әрбір көрерменіміздің жауап нұсқасы біз үшін маңызды, біз оны қабылдаймыз. Мұқият болыңыздар дейміз. Ал дәл қазір таңғы ұйқысын Таңшолпан мен ұлттық арнамен ашып отырған көрермендерге әуезді ән жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Сенің бала кезіңді көрдім бүгін бір қыздан. Сенің тана көзіңді көрдім бүгін жұлдыздан. Көрдім бүгін жұлдыздан. Сенің балғын шағыңды айтты бүгін тау қыра. Жалғыз күн бірге жалымда жоқ өзге ешкім. Білмедің бе білдің бе мен сенімен кездестім. Мен сенімен кездестім. Сенің мөлдір жасыңды көрдім бүгін жаңбырда. Мен сенімен кездестім. Жүзді жалғыз күн бірге жанымда жоқ өзге ешкім. Білмедің бе білдің бе мен сенімен кездестім. Мен сенімен кездестім. Мен сенімен кездестім.
кездестім. Құрметті көрермендер, бізбен тікелей байланысқа шығып отырған тұрақты көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық. Шымкент қаласынан Назерке ханым, қайырлы таң. Шырайлы Шымкентке, елордадан сәлем. Қайырлы таң. Сұраққа жауап берейін де. Иә? Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық. Нидерландықтар. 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 182,5 сантиметр. 182,5. Сіз бұл мәліметті қайдан алдыңыз? Және де қай жерден оқып едіңіз? Бұны интернеттен оқығам. Одан кейін латвиялық елдер 168 сантиметр әйелдер бойынша бұл есептелінеді. Балтық жағалау елдерін айтып отырсыз, е? Латвия, Литва. Жақсы. Аттасымдан сұрағым келіп отыр. Жалпы, ал бұл неге байланысты деп ойлайсыз, аталған елдерде сұңғақ бойлы адамдардың көп болу, климаттық ерекшелігіне ме, әлде қалай? Ол жағын білмедім. Жақсы, ең бастысы жауабыңызды қабылдадық. Назерке ханым, хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Расында да Нидерланды болуы әбден мүмкін. Немесе Балтық жағалау елдері де болуы мүмкін. Біз жазып қойдық. Бағдарлама соңында бұл жауаптың дұрыс не бұрыс екенін айтамыз. Ал қазір сіздерден кезекті хабар келгенше, біз шаңған аңдатпаға кезек берсек, одан кейін қайта қауышамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, ауысып кетпеңіздер. Құрметті телекөрермендер, тәтті ұйқыларыңыздан жаңа ғана оянып, ұлттық арнаны қосып, таңшолпанды тамашалап отырған болсаңыздар, қайырлы таң дейміз, біз сіздермен біргеміз, тікелей эфирдеміз. Және осы мүмкіндікті пайдаланып, елордадан бізге қоңырау шалған көрерменіміз де бар екен. Амансыз ба, Гүлмейрам? Біз сізді мұқият тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Райлап отқан әр таңдарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Бүгінгі күн сауалына келетін болсақ, менің ойымша ең сұңғақ бойлы жігіттер Голландияда, ал ең нәзік жандылар Латвияда кездеседі екен. Сіздің де жауабыңыз Шымкенттен хабарласқан Назерке ханымның жауабымен бірдей болып тұр. Біз түртіп алдық. Иә, мен спортта да былай қарасаңыздар көбінесе. Нидерланды, яғни сіздің жауабыңыз. Сіз бұл жауапты қайдан алдыңыз? Менде сол, балам отыр қасымда. Бірден ғаламтордан теріп, әлем бойынша ең сұңғақ бойлы адамдар тұратын ел қай ел деген сияқты сауал жолдап, бірден жауабын алып, бізге бірден қоңырау шалып отырсыз. Солай ғой, иә? Жауабыңызды қабылдадық. Ғаламтор деген өте бір жақсы дүние, бірақ кейде ол да алдайды. Сондықтан мұқият болыңыздар дейміз. Жақсы, біз қабылдадық. Гүлмира ханым, сіздің жауабыңызды қабылдадық. Жаныңызда отырған балаңызға да сәлем айтыңыз. Жалпы бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Көп-көп рахмет бізбен бірге болғандарыңыз үшін. Құрметті көрермен, бізге тікелей байланысқа сізде шығыңыз. Біздің байланыс телефондарымыз 75-72-22, Астана қаласының коды 71-72. Біздің күн сауалымыз тағы бір мәрте қайталап өтейік. Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық қай елдің тұрғындары деген сауал жолдадық. Жауабыңыз болса мархабат. Құрметті көрермен, хабарласыңыздар. Ал дәл қазір біздің ұлттық арнаның, яғни Қазақ телевизиясының 60 жылдығына орай, біз дәстүрлі түрде естеріңізге бұрынғы есте қалған және сағынып жүрген бағдарламалардан үзінділер ұсынып жүрміз. Бүгін Рауан бағдарламасы жайында әңгімелейміз. Сюжетті тамашалайық. Алғашқы кезеңде Қазақ телевизиясы тек техникалық мүмкіндікті ғана пайдаланып ақпараттар атса, уақыт өте келе өз өнімдерін шығара бастады. Жіңішке және жалпақ кинотаспаларға жедел түсірілген жаңалықтар, жылжымалы телестанциялар арқылы оқиға ортасынан жүргізілген телерепортаждар, студияның ішінде қойылған әр түрлі жанрдағы телетуындылар алғашқы талпыныстар болатын. Келегеле бұл үдеріс шығармашылық ізденістерге ұласты. Алғашқы телеспектакльдер, телефильмдер пайда болды. Балаларға, жастарға арналған хабарлар, оқулық бағдарламалар дүниеге келді. Әр жылдарда Қазақ телевизиясында түрлі құрылымдық өзгерістер орын алды. Солардың ішінде 60-70 жылдардағы шығармашылық бірлестіктер, бас редакциялардың құрылуы өз жемісін бере бастады. Әсіресе жастар редакциясы өте белсенді жұмыс істеді. 1978 жылы Кемелхан Ахмаржаев басқарған редакция балалар мен жасөспірімдерге арналған Рауан бағдарламасын эфирге шығарды. Жоғары класс оқушыларының Рауан атты телевизиялық клубы өзінің кезекті жұмысын бастайды.
Өздеріңіз білесіздер, бұл клубта қалыптасқан бір жақсы дәстүр бар. Ол арамызға белгілі ғалым-ағаларымыз шақырып отыру. Осындай кездесулерде қазіргі заман ғылымның түрлі алуан түрлі саласы жөнінде әңгіме тыңдап өзіміздің сол білім көкжиегімізді кеңейте түсіп отырмыз. Міне, бұл енді қазіргі жоғары класс оқушылары үшін өте қажет нәрсе сияқты. Өйткені өз мектепте алып жүрген білімдеріңіздердің қалай жалғастыруға болатыны туралы осы бастан бағдар аласыздар. Студияда түсірілген бағдарламаның тізгінін жазушы публицист Бейбіт Орынбекұлы ұстады. 1978 жылдан бастап 6 жыл қатарынан эфирден көрсетілген тележобаның мақсаты мектеп оқушыларын атақты ғалымдармен кездестіріп, сұхбат құру, келген қонақтың зерттеулерімен таныстыру болды. Мәскеуде басқа Рауанның бұл Қарағандыға келу кездейсоқ емес. Жалпы бұның бір өзінше кішкене сыры бар, мынандай бір символикалық мән бар деп айтса да болар еді. Оның себебі осы өңірдегі кеннің табылғанына биыл 150 жыл толып отыр екен. Енді біз бұл жайында жалпы Қарағанды тарихын бәріміз біршама білеміз ғой. Ал енді тек қана сол біз білмейтін Қарағандай оның тағы қандай жақтары бар, осыны біз осы бүгінгі сұхбатта жан-жақты білерміз деп ойлаймыз. Бүгін біздің арамызға қадірменді ағамыз қонаққа келіп отыр. Тау-кен ісі саласындағы ғылымның осы тау-кен ғылымының ірі көрнекті өкілі, Қазақ Республикасы Ғылым Академиясының академигі, социалистік еңбек ері Әбілқас Сағынұлы Сағынов. Бағдарламаға ұлттық археология мектебінің негізін қалаушы Әлкей Марғұлан, заңгер ғалым Салық Зиманов, физика-математика мектебінің негізін қалаушыларының бірі Орынбек Жәутіков, биология ғылымдарының докторы профессор Найла Базанова сынды ірі тұлғалар қатысты. Бастапқыда тележоба студияға жазылса, кейін әр қалаға сапар шегіп, еліміздің басқа облыстарында да түсірілім жұмыстары жүргізілді. Рауан бағдарламасы мектеп жасындағы балалардың ғылымнан хабардар болуына, ғылыми тұрғыда ой қозғай алуына зор мүмкіндік берген бірден бір хабар болды. Я біз келе эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Бір қуантатыны, әріптестер, алда жаз. Ой, бұйырса. Әрине. Әлі көктем келген жоқ, сен жастың өзі қандай керемет. Бірақ мен дегенмен де алға қарай, болашаққа қарай бағдар жасап отырмын ғой. Назеркенің аузы жақсы, сөзі жақсы. Назерке дұрыс айтады. Жаз келеді. Жаз келеді. Жаз міндетті түрде. Үмітімізді үзбейміз, сенеміз. Ол туралы не үшін айтып отырмын? Осы бастан еңбек демалысын жоспарлап жатқан боларсыздар. Иә, әрине, жазда мен биыл бұйыртсай отбасымен бірге республикамыздағы ең көрнекті, ең әдемі, мен көрмеген жерлерге барып келіп отыр. Мысалы, Катонқарағай деген сияқты, Барлық Арасан деген сияқты. Бізде отандық туризмді қолдаймын дейсің ғой. Табанымыз тимеген әлі бірнеше көрнекті жерлер бар екен біздің республикамыз бойынша. Сол жерлерді араласам ба деп отырмын. Оның үстіне біздің елімізде кереметті минералды сулар бар, пайдалы, емді, шипалы шипажайларымыз бар. Оны да ескере жүресің. Мен болсам, отандық туризмді жылда қолдаймын, ал биылғы жылда ерекшеленсем бе деймін. Еуропаны араласам ба деген ойым бар. Шекарадан ассам деймін. Иә, білімімді шыңдап, әлем елдерін танып білгім келеді, мүмкіндігім болса. Баян Жалын, ендеше келесі ақпарат сендерге өте керек болады. Әлемдегі масасы жоқ мемлекет анықталыпты, енді ол ғалымдардың анықтауы бойынша. Тамаша. Жер бетінде мұндай ел жалғыз ғана екен. Иә, ол қандай ел? Қай ел ол? Исландияның аралдарында маса атаулы мүлдем жоқ көрінеді. Ғалымдар мұны табиғаттың өзгерісімен түсіндіреді. Исландия мұхиттық климатта жатқандықтан топырағының құрамы мүлде өзгеше екен. Дегенмен, бұл елде бірде-бір масаның болмауы ғалымдарды таң қалдырып келеді. Жалпы табиғаттың тосын құбылысынан әлі ешкім оның сырын ашып дәлелдеп бере алмапты. Иә, Назерке, дұрыс айтасың, жалпы әлемде талай қызық бар. Бұл елге қорықпай саяхаттай беруге болады екен, есте болсын. Иә, ал қазір әлемдегі ең қорқынышты спорт түрлерімен таныс болсақ, экстремалды спорт түрлерінің де денсаулыққа пайдасы бар екен. Ол жөнінде әріптесіміз айтып берсін, иә, Абылай. Көрейік. Фридайвинг әлемдегі ең қауіпті спорт түріне жатады. Неге дейсіз ғой? Қараңыз,
Кез келген адамның жүрегі минутына 80 немесе 90 рет соғады. Бұл медицинада дәлелденген қалыпты норма. Ал фридайверлер, яғни сүңгуірлер, жүрек қағысын минутына 40 рет соққыз алады. Яғни қарапайым адамдыкінен 3 есе аз. Ешқандай құралсыз-ақ жүздеген метр тереңдікке сүңгу үшін жүрек қағысын әдейілеп азайтатын фридайверлердің бірі Стик Прайтс. Оның айтуынша, мұндай кезде мидың жұмысымен қан айналма баяулап, өкпе алманың көлеміндей боп кішірейеді екен. Стик суға түсер алдында терең демалып жүрек қағысын жиілетеді. Тереңге сүңгігенде ол ақырында баяулай бастайды. Аталған процесті жүзеге асыру үшін адам өз денесін мықтап басқаруы қажет. Стиктің жүрек лүпілін азайтудағы рекорды минутына 37 рет. Су бетіне шығып терең демалғанда ғана оның организмі қалыпқа келеді. Бұл үдерісті мамандар дайвердік рефлекс деп атайды. Ал оны меңгеру үшін ешқандай физикалық жаттығу көмектеспейді екен. Ол бейсаналы әрекеттер арқылы жасалады. Яғни, стик секілді сүңгуірлер қарапайым өмірде де есеппен тыныстай алады. Құрметті көрермен, біздің қонақжай төрімізге меймандарымыз келіп жайғасты. Өздеріңізді таныстырып өтейік, сүбелі сұхбатқа куә болыңыздар. Сонымен бүгін студиямызда қонақта Жас Отан Жастар Қанаты атқарушы хатшысы Дәулет Кәрібек Мырза, және Жас Отан Жастар Қанатының сана атты бағытының координаторы Айгерім Серікжанова. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Бірер сауалымыз бар, ендеше бастайық. 28-29 наурыз күндері Астана қаласында Нұр Отан партиясының Жас Отан Жастар қанатының кезекті 4-ші съезі өтейін деп жатыр екен. Дайындық бар, сығалай, жалпы жоспар бойынша қандай іс-шаралар өткізіледі? Осы жөнінде айтып кетсеңіздер. Біріншіден, бізде осы 4-ші съезді республикалық деңгейде өткізуге сұрын бүкіл аймақтардан аймақтық конференциялар, аудандық бөлімшелердің жиналысы өткізіліп, сөйтіп сол жерден делегаттар сайланған болатын. Сол делегаттар сайланып, қазіргі таңда бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінен 760 адам, және де осы қоғам белсенділері бар, жас мәслихатының депутаттары, шығармашыл жастар, спортшы жастар, және қоғам өміріне, жалпы саяси өмірге бейжай қарамайтын жалпы саны 1500-нан астам адам қатысу жоспарлануда. Қазіргі таңда бізде 4 аймақ келіп орналасты. Мен қазір сіздердің алдарыңызға бір 20 минут бұрын Қызылорда қаласы келіп облысы келіп орналастырдық. Бәке дайын жұмыстар осындай. Өте жақсы. Бір 1500 адамның ішінде қаншасы сырттан, яғни аймақтардан келеді? Олардың ішінде қанша ауыл жастары бар? Және съездің басты мақсатына да тоқталайықшы. Жақсы. Бізде аймақтардан 760 адам келеді. Оның 400-ге жуығы, яғни аудандық, ауылдық жерлерден. Съездің басты мақсаты, бұл ең біріншіден өзіміздің жарғылық құжаттарымызды, яғни бізде ол 400 сайын өту керек, оған байланысты. Сонымен қатар рухани жаңғыру, 5 әлеуметтік бастама, және де жаңадан болып жатқан қоғам үрдістеріне байланысты өзіндік немізді, жаңағы бел-бетімізді, бастау нүктемізді анықтап алу. Сіздің екінші күні жаңа әлемге жол саламын атты гала форум өтеді. Нақты қандай мәселелерге тоқталасыздар екінші күні? Екінші күні, сіздің бірінші күні рухани жаңғыру, цифрлық Қазақстан, Қазақстанда жасалған және салауатты ұлт бағыттарында талқылаулар өтеді. Және сол бағытта өздерінің жобаларын жасаған жастар екінші күні гала форумда әр бағыт бойынша қорытындыларын айтып өтетін болады. Яғни қандай жоба қабылданды, қандай сұрақтар талқыланды, және жастардың көзқарасы, ой-пікірлері қандай екен, солармен өз ойларымен бөлісетін болады. Ал жалпы біз гала форумда жаңа әлемге жол саламыз деп таңдаған себебіміз, біз өзіміздің күнделікті істеп жатқан ісіміз арқылы әлемді өзгертеміз. Яғни әлемді біз ертең өзгертпейміз, біз бүгіннен бастап, қазір нақты осы сәттен бастап әлемді өзгертеміз деген мақсатпен таңдаған болатынбыз. Өте жақсы. Дәулет, Айгерім, жалпы жастар саясаты тәуелсіздік алған жылдардан бері
енді көш ілгері ғой қазір, не дегенмен де. Дегенмен, басқа дамыған елдермен салыстырғанда бізде кішкене бір артта қалушылық бар сияқты, дәл осы салада. Яғни ол аймақтардағы жастарды авангардтың қатарына қосу, яғни жастардың арасында белгілі бір бәсекелестік туындату, сұранысы төмен мамандықтарды жастардың арасында насихаттау арқылы оларды сол мамандықтарға тарту. Иә, осы саладағы жұмыстар кенжелеп жатқан жоқ па? Мен өзім айтатын болсам, жалпы өзім саясаттану ғылымын зерттеймін, жұмысы бөлек қазіргі таңда докторантурада оқимын. И бір нәрсе айтайын, тіптен мынау дамып жатқан жаңағы әлемдегі әлемнің қалай айтсақ болады, өндіріс сахнасы дейді ғой, Англияның өзінде жастар саясаты туралы заң жоқ. Яғни жастар саясаты туралы заң ол басқа мемлекеттік орган, басқа мемлекеттік заңдардың ішінде. Ал Қазақстан Республикасында тәуелсіз қалған жылдар әрине бізде экономикалық тағы басқа бағыттар болды, бірақ 2004 жылы ең алғаш рет жастар саясаты туралы заң қабылданды. Ол заңға 2015 жылы тағы да өзгеріс енгізілді. Онымен қатар, мысалы сіздерге айтайын, мен қазір енді 27-мін. Жамбыл облысында Тараз орталығы содан 300 километр қашықтықтағы Сарысу деген ауданның таудың арасындағы Жаңарық деген жерден. Яғни мен келіп осында Астанаға оқуға келіп, сонан кейін осында белсенділіктен атқарушы хатшылыққа дейін көтерілгенін, демек ол мемлекеттік жастар саясатындағы жұмыстың жөнді орынға қойылған деп айтуға болады. Іс жүзінде дәлелдеп отырмын. Мыңнан бір емес, кез келген адамның осындай мүмкіндігі бар. Ондай мүмкіндігі бар, иә. И жаңағы айтамыз ғой, біз әлемді өзгертеміз, жаңа әлемге жол саламыз деп. Оны ертеңге, не болмаса ар күні, мен дүйсенбі күні ұйқыдан тұрған кезде таңертеңнен бастап істеймін деген болмайды. Ол дәл осы сәтте, дүйсенбі күні таңертең ерте тұрып бастаймын. Сол егер біз әлемді өзгерткіміз келсе, өзімізді түзеткіміз келсе, ол қазіргі уақыттан, қазіргі секундтан басталу керек. Өйткені болашақ ол ертең дегенмен, мен мысалы қатты келіспеймін, болашақ ол дәл осы сәт. Осы сәтте біз не істейміз, біз болашақта сол боламыз. Сол, яғни айтады ғой жаңағы өзіміздің қозғалысымыздың несіміз, көрсеткішіміз. Сондықтан да қазіргі қозғалысымыз ол ертең көрсеткішіміз. Демек болашақ бүгін деп ойлайтын жастар. Дәулет мырза, осы жерден тағы бір сұрақ туындайды. Жалпы жас отанның бүгінгі мәртебесі сіздердің ойларыңыздағыдай ма? Яғни мемлекеттік мекемелер, басқа да ұйымдар сіздермен санаса ма? Жастар ұйымы ретінде. Е, әлбетте. Бізде енді мемлекеттік ұйым ретінде, біз мемлекеттік ұйымдармен санаспаймыз, өйткені мемлекеттік органның функциясы ерекше, біздің жас отан жастар қанатының функциясы ол басқаша. Бізде мемлекеттік ұйымдармен тығыз қарым-қатынастамыз, қоғамдық бақылау ретінде жастарды қолдау комиссиясы, онан бөлек жерлерде осы комиссияның өңірлік жаңағы деңгейдегі партиялық кураторлар жұмыс жасайды. Сондықтан да біздерде мемлекеттік ұйымдармен және басқа да жастар ұйымдармен, басқа да қоғамдық ұйымдармен өзара қарым-қатынас бар және ол жұмыс жақсы жолға қойылған. Мен сұрақты Айгерім ханымға қойғым келіп отыр. Енді жалпы әрбір көлемді жиынның бір қорытындысы болады, нәтижесі болады, одан кейін іс атқарылады деген сияқты. Үшінші съезде жасалған қорытынды бойынша осы уақытқа дейін қандай шаралар нақты іске асты? Үшінші съезде жастар отанға бағдарламасы қабылданған болатын. Ол 2020 жылға дейін. Яғни ол қазір жасалып жатыр. Екі жылдан кейін өз нәтижесін шығарады. Ал осы съездің нәтижесінде біз жас отан вижн құжатын қабылдайтын боламыз. Яғни жас отанның болашақты қалай елестететіні жайлы, және жастардың болашақта қандай болу керек, неге дайын болу керек екендігі жайлы. Олардың барлығы ертең өтетін сессиялардың нәтижесінде дайын болатын документ. Түсінікті. Жалпы съезге қатысты әңгімеден бөлек еліміздегі жастар саясатын нақтырақ көрерменге түсіндіріп өтейікші. Мәселен, бізді тамашалап отырған көрермен ойлауы мүмкін. Студент жастар, жоғары сыныптың оқушылары тек қана осы категориядағы жастар ғана белсенді бола алады, осындай шараларға қатыса алады, өзіндік бір үлесін қоса алады. Ал басқа жастар, мәселен, маргинал жастар деп жатамыз, басқа да топ-топтарға бөлінетін жастардың арасында тиісінше жұмыс жүргізіле ме деген сауал болуы мүмкін. Ол туралы айтып өтейін, қараңыздар. Бізде осы 2000
15 жыл өткен 3-ші съездің қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасында ең алғаш рет және ТМД мемлекеттерінің арасында ең алғаш рет волонтерлік туралы заң жобасы қабылданды. Сөйтіп ол заңды біздің жаңа жастар отанға, әйгерім айтып өткен жастар отанға бағдарламасында көрсетілген болатын. Біз соның аясында қабылдап, как раз экспо дайындықты бастадық қызу. 2016 жылы қабылдадық. Енді жалпы бізде Қазақстан Республикасының жастар саясаты ол 14 пен 29-ның арасындағы жас және кез келген жас қатыса алады. Өздеріңіз енді көріп отыратын шығарсыздар, ауылдық жерлерде де қатысуға болады. Онымен қатар жастар саясаты дегеніміз не? Мемлекеттік жастар саясаты деген, яғни мемлекет тарапынан жастарға жасалынған жеңілдіктер, жастар саясатын жүйелендіруге арналған іс-шаралардың яғни бірлігі де. Енді қарасаңыз бізде қазір былай қарасаңыз Қазақстанда басқа жерлермен салыстырғанда енді салыстырмалы түрде айтатын болсақ бізде көп Еуропаның елдеріне қарағанда да субсидияның негізгі пайыздық үлесі өте аз. Бірақ бізде жастардан мынандай нәрсе бар. Бірден байығысы келеді, түсінесіз бе? Иә, бірден байығысы келеді. Ол бүгін бизнес бастаса, яғни 3 айдан кейін ол міндетті түрде бір үлкен машина алу керек. Қармақтан көріп балықты дұрыс көреді дейсің. Иә, 6 айдан кейін жаңағыдай не көреді. Сонан соң бірінші жаңағы шабақ ұстап, шабақ арқылы шортан ұстауды емес, бірден шортан ұстауды үйретеді. Сондықтан да бізде сондай көрсеткіштер болғандықтан жаңағы бизнес саласына да қызықтыру кішкене жастарды қиындау болады. Бірақ осы жолы бізде сессиямыз бар, Қазақстанда жасалған деп аталады. Сол Қазақстанда жасалған сессияның аясында бұл тек қана біздегі шығарылатын өнімдер емес, жалпы бізден шығарылатын өнімдер туралы болмақ. Яғни оның ішіне жаңағы малы МСБ дейміз ғой, МСБ, АПК, жалпы бүкіл кәсіпкерлік саласын қарастырып, жаңағы үлкен сол саланың белгілі өкілдері жастар кәсіпкерлігіне туралы, жалпы Қазақстандағы кәсіпкерлік туралы айтып өтетін болады. Иә, сіздерге енді барлығын айтқан сияқтымыз. Таңғы уақыттарыңызды келіп бізге сұхбат бергендеріңіз үшін рахмет. Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанаты жалпы жастарға бағыт беріп келе жатыр, жастарға бағдар беріп келе жатыр. Сол жолдарыңыздан таймаңыздар. Құрметті көрермендер, бізде қонақта Жас Отан жастар қанаты санаатты бағытының координаторы Айгерім Сергіжанова және де Жас Отан жастар қанатының атқарушы хатшысы Дәулет Кәрібек мырза. Көптен көп рахмет. Ал біз сұхбатымызды аяқтаймыз және кезекте жарнама, кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Алыстап кетпеңіздер. Рахмет. Рахмет сіздерге. Баршаңызға қайырлы таң. Біз тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Бүгін 3 сағат көлемінде сіздермен бірге Баян Бақ келді. Данияр Тілеуберген және мен Назерке Нұртас. Данияр Тілеуберген, иә, Назерке Баян. Баян Нұртас. Жоқ. Дәл солай болатын. Жауын қайтер екен деп отыр едім. Жансерік есен демеген, рахмет айтты. Жақсы, бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Бізге хабарласқан көрермен бар. Бүгінгі күн сауалына жауап беремін деп Сақадай Сай дайын отыр екен. Ендеше байланысқа қосайық. Иә, Шығыс Қазақстаннан хабарласқан көрерменімізді тікелей байланысқа қосайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Амансыз ба? Африкадағы дәлелдер деген халықтарға өзім ойлап отырмын. Топшылап ем сұңғақ бойлы. Жақсы, біз сіздің жауабыңызды қабыл алдық. Енді бұл кімнің жауабы екенін де жазып қоюымыз керек. Есіміңізді айтып өтсеңіз. Аманғали. Аманғали. Қазақстан Сүржар ауданы Қарабұлақ ауылынан. О, Қарабұлаққа сәлем. Аманғали аға, бүгінде жастар кітаптан емес ақпараттың барлығын ғаламтордан іздейтін болды ғой. Болдық қой. Ал сіз қайдан алдыңыз бұл мәліметті? Есімде мен ол мәлімет, мен өзім оқығанды көңілге тоқып жүретін азаматтым. Міне нағыз жауап. Қаламтормен жұмыс жасай алмаймын оған. Жақсы, Аманғали аға, сізге көптен көп алғыс айтамыз. Аман болыңыз, бізге хабарласып тұрыңыз, үнемі байланыста болыңыз. Сіздей ақсақалдар біздің бағдарламаға хабарласқан кезде біз кәдімгідей қуанып қаламыз. Расында да үлгі өнегеңізбен бөліскеніңізге рахмет. Ал енді құрметті көрермен, сіздер де хабарласыңыздар. Біздің жауабымыз әлемдегі ең сұңғақ бойлы адамдар қай мемлекетті мекен етеді деген сауал еді. Хабарласыңыздар. Бізде қызықты ақпараттар бар. Таныстырып өтейікші. Көрген дарманда, көрмеген дарманда. Ғашықтар мекені Парижге саяхаттап Эйфель мұнарасын тамашалағанға не жетсін шіркін? 130 жылдық тарихы бар мұнара енді қызыл түсті болмақ. Елестете аласыздар ма? Осыған дейін мұнараның ашық сарыдан қоңырға дейін боялғанын барлығымыз жақсы білеміз. Жалпы жұрттың көзі де соған әбден үйреніп қалған.
қызыл мұнара тіптен ерекше көрінетін болар. Мәселен, мен әлі елестетіп көре алмаймын. Эйфель мұнарасын қызыл түсті. Мен де қазір елестетіп қиын, иә? Сарыдан қоңыр түске боялды ғой. Жалпы Францияның мәдениет министрлігі мұнараның 1889 жылы құрастырушы Густав Эйфель ұсынған сәттегі түп нұсқасын қайтаруды көздейді екен. Дегенмен бұл соңғы шешім емес көрінеді. Яғни мұнараның бастапқы түсі қызыл болған екен. 129 жылдың ішінде мұнара 18 рет боялып өзгерген екен және әр 7 жыл сайын түстер қайталанып отырған. Дұрыс айтасың. Францияның ең әдемі символын бояуға жалпы саны 25 қызметкер жұмылдырылған. 3 жылға созылатын жұмысқа 60 тонна бояу пайдаланған екен. Я, меніңше, қызыл ол махаббаттың түсі. Мұнара боялғанмен ол махаббаттың символы болып қала береді, тіпті айшықталады деп ойлаймын. Сезімдеріне берік болсын, баянды болыңыздар дейміз. Ал келесі ән сіздер үшін. Я сонымен дай. Өзіңе ғана, тек өзіңе ғана.
Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдегі жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күн сауалын тағы да бір рет естеріңізге сала кетейік. Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық қай елдің тұрғындары деген сауал жолдағанбыз. Дәл осы сауалдың жауабын білемін деп бізге Қызылордадан хабарласып отырған көрермен бар екен. Ендеше байланысқа қосайық. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Саламатсыздар. Амансыз ба, қайырлы таң. Сіздерге күнде рахмет айтамыз, жалпаймыз. Таңертең позитивті көңіл күйді сыйлайсыздар. Енді мына сұрақтың жауабын айтпайша қайдан мәлімет алдыңыздар дейді ғой. Мен Ресейдің бір каналынан көріп едім, ең ұзын нелер деп. Мына Шығыс Африканың туци деген тайпасы бар екен. Сонда еркектерінің орташа бойы 190, әйелдерде сондай үлкен. Шығыс Африканың туци деген тайпасы. Бұл қай жылдардағы көрген бағдарламаңыз еді? Шамамен. Жақын арада ма? Жақын арада көрдіңіз бе бұл бағдарламаны? 2 жыл бұрын көрген екен біздің. 2 жыл бұрын, 2 жыл бұрын бұл. Баскетбол туралы айтып отырып, сонда ұзын нелерді іздегенде осында Африканың елінен бойы ұзындарды іздеген. Жақсы. Бір тайпаны атады ғой, ол жерде. Иә, тайпа бір, мемлекет емес тайпа, бірақ бойлары орташа бойы 190 деп естідім. Жақсы, сізге рахмет. Біз сіздің жауабыңызды қабылдап алдық. Бізге рахмет айтып жатырсыз. Біз сізге рахмет айтамыз. Біздің арнадан ауыспай, бізді соңына дейін көріңіз. Мүмкін сіздің жауабыңыз дұрыс болып қалар. Иә, бүге шігесі не дейін жауап беріп жатыр. Дегенмен, құрметті көрермен, бұл жауап дұрыс деген сөз емес. Бағдарламаның аяқталуына біраз уақыт бар, сондықтан өз нұсқаларыңызды ұсынып, бізге хабарласыңыздар. Міндетті түрде белсенді болыңыздар. Бәлкім, сіз жеңімпаз боларсыз. Ал дәл қазір біз Назерке Нұртас бірдеңе айтқысы келіп тұр екен, кезек берсек. Иә, мен көрермендеріміз үшін пайдалы ақпаратпен бөліскім келіп отыр, себебі басты байлық ол әрине денсаулық. Ал кез келген ауру салқыннан пайда болады. Сондықтан аурудың алдын алу үшін өзіңді шымырлыққа шыңдаған дұрыс. Әсіресе түрлі жаттығу жұмыстарын жасау, таза ауада көп жүру, дұрыс тамақтану денсаулықтың кепілі. Дәрігерлер соңғы кезде остеохондроз ауруына шалдыққан адамдардың көбейгенін айтады. Кейбір деректерге сүйенсек, аталған аурудың 52 түрі бар екен. Остеохондроз дегеніміз жалпы қандай ауру? Ол қалай пайда болады? Бұл турасында толығырақ тілші бейне материалында. Дендеріңіз сау болсын. Остеохондроз буын аралық сіңірлердің бұзылып, зақымдануынан пайда болады. Бұл дертке көбінесе 35-40 жастан асқан адамдар жиі шалдығады. Аталған ауру мойын, кеуде, бел омыртқаларында кездеседі. Тірек қимыл аппаратының бұзылуы, қимыл қозғалыстың аздығы, артық салмақ пен компьютер алдында ұзақ уақыт отыру остеохондроздың басты себептері саналады. Мойын остеохондрозы желке мен бас ауруы, қол бұлшық еттерінің жансыздануы және арқа тұсының шаншуы арқылы байқалады. Ал көп адамдарда кездесетін арқадағы ісік те осының салдарынан пайда болады. Мұны көп адамдар арқаға тұздың жиналуы деп қателесіп жатады. Негізінен бұл мойынның 7-ші омыртқасын май басуы салдарынан пайда болады. Ісінуді остеохондроз дегеннен гөрі эстетикалық ауытқуға жатқызған жөн. Мұны оқалау және түрлі жаттығу жасау арқылы кетіру керек. Ал кеуде остеохондрозы кезінде жүрек ауырып, тыныс алу нашарлайды. Оның үстіне шыдамсыз арқа ауруы да байқалады. Егер жыныс мүшелері мен сегіз көз маңының ауырсынуы жиі мазалайтын болса, бұл бел остеохондрозының белгілері. Оны емдеудің бірден бір тиімді әдісі арнайы мамандардың нұсқаулығы бойынша жаттығу жасап, жүйелі түрде спортпен айналысу. Бұдан бөлек дәрі-дәрмек ішіп, екпе жасау және физиотерапия арқылы айықтыруға тырысамыз. Ал бұдан еш нәтиже болмаған жағдайда операция жасауға мәжбүр боламыз. Дегенмен қандай жағдай болмасын, дәрігердің нұсқаулығынсыз ем қабылдауға болмайды. Шара қолданбаған жағдайда омыртқааралық жарықтар, есту, көру қабілетінің төмендеуі мен жамбас ісуі құяң ауруларына шалдықтырады. Сондықтан дер кезінде дәрігерге көрініп, ем қабылдағаныңыз жөн. Иә, басты байлықтарыңызға бекем болыңыздар. Біздің тілшілеріміз әзірлеген бейне материал бір кәдеңізге жарады деген сенімдеміз. Бүгінгі күн сауалына жауап берем деген көрерменіміз бар. Жетісайдан хабарласыпты. Исахан ағамыз хабарласып отыр екен. Ендеше, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Амансыз ба?
Ясамасы. Мен ана әлемдегі сұңғақ бойлы ел. Аха, қайырлы таң. Мына Сербияда отырмын. Сербия деп ойлайсыз. Бұл бір тың жауап болды. Сербияның тұрғындары. Жақсы. Біз сіздің жауабыңызды жазып қоямыз міндетті түрде. Толықтыра түсесіз бе? Бұл мәліметті қайдан алдыңыз? Исахан Мырза, біз сізді тыңдап тұрмыз. Бұл мәліметті қайдан алдыңыз? Толықтыра түссеңіз. Байланыс үзіліп кеткен сияқты. Ах, байланыс үзіліп кетті. Сербтердің қалай жалпы не үшін ұзын деп ойлайды екен бұл кісі? Бір үзілген байланыс жаңа бір көрерменнің хабарласуына зор мүмкіндік деп білеміз біз тек қана. Кез келген нәрсенің тиімді тұсы болады. Ардақты ағайын, дәл қазір жарнама, ал одан кейін Таңшолпан міндетті түрде жалғасады. Бізбен бірге болыңыздар. Иә, басқа арнаға ауысып кетпеңіздер. Шай ішейік. Бастарнаның тікелей эфирінде Таңшолпан бізді тамашалап отырған барша көрерменге бүгінгі күн сәттілік пен берекеге толы болсын деген тілек айтамыз. Ал бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлеметсіздер ме? Я, Сарқандтан хабарласып тұр екен, сіз есіміңізді айта кетсеңіз. Алдымен танысып алайық. Сәлеметсіз бе? Көрермендерімізге айтып өтейікші, теледидардың дауысын егер бассаңыз, телефон тұтқасы арқылы бізбен сөйлессеңіз, байланысымыз керемет болады. Нұр үстіне нұр болады. Иә, бақалдан хабарласқан көрерменіміздің телефоны байланысымыз жалпы үзіліп кетті. Дегенмен де біз күтеміз, әлде уақыт бар. Ендеше жалын, дәл осы тұста біз эфир тізгінін алматылық әріптестерімізге берсек, Берік Көшербекұлы біздің студия мейманымызбен тілдесуге дайын. Қайырлы таң. Алматы. Рахмет әріптестер. Көктем шуағымен көрікті. Алматыда күн жылынып, жылы лебесті дегенмен күн жаңбырлы. Арма Ардақазақ, таң нұрлы болсын. Алматы студиясының да бүгінге ұсынары көп. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Дастархан басына жайғасып, бізді тамашылап отырған көрермендерімізге пайдалы ақпараттың бірін ұсынамыз. Ғалымдардың айтуынша, көк шай ауыз қуысындағы бактерияларды жояды, ал қара шай тіс эмалінің бұзылуынан сақтайды. Сондықтан күніне 3-4 кесе шай ішу арқылы сіз ауыздағы күкірт мөлшерінің ұлғайып кетуіне жол бермейсіз. Ол тиісінше жағымсыз иістерді болдырмайды. Ал шөптен жасалатын шайдың да ағзаға әсері мықты. Ол жайлы толығырақ келесі бейнесюжеттен көре аласыз. Соңғы уақытта халық арасында емдік шөптерден жасалған шай ішу мәдениеті қалыптасып келеді. Дегенмен көпшілігіміз оны тұтыну ережесін, тигізер зиянын ескере бермейміз. Мамандардың айтуынша, ол өсімдік тамыры, жапырағы немесе гүлінің кептірілген түрі болғандықтан дәрігердің рұқсатынсыз ішуге болмайды. Өйткені кейбір фитошайлар адам ағзасындағы созылмалы ауруларды асқындыруы мүмкін. Шайды демдеудің де өзінің әдісін білу керек. Неліктен? Оның құрамындағы жаңағы әртүрлі әсерлері айталық, ұйқысыздықтан көмектеседі. Иә, мысалға жалбызды айтатын болсақ, ол жалпы нығайтқыш әсер береді. Доланын айтатын болсақ, жаңағы әртүрлі аурулардан сақтайды. Мысалға көбінесе қолданылатын ит мұрын, иә, жаңағы иммунитетті жоғарылатады деп жатамыз. Валериана деген шөптен алынады, ол тыныштандыратын. Шайдың ішінде кең таралғаны түймедақтан жасалған түрі. Ол жүйкені тыныштандырып, қан айналымына оң ықпал етеді. Ал итмұрын қан аздықпен күресіп, өт жолдарын тазартса, қарақат жидегі көздің көруін жақсартады. Дегенмен жүкті әйелдер фита шайларды мүлдем қолданбаған абзал дейді мамандар. Жүкті әйелдерге және баланы емізетін әйелдер үшін жақсылап мұқият қарап алу керек. Оны ойласпай, кеңес алмай қолдануға болмайды. Себебі кейбір жағдайда егер күшті шөп болатын болса, немесе бірнеше қоспа болатын болса, түсікке де алып келуі мүмкін. Сондықтан өз бетінше жаңағы әсіресе жас қыз келіншектер, мінекей мен азуым керек, арықтауым керек, немесе мен бет әлпетімді жөндеуім керек деп өз бетінен ондай шөптерді қолдануға болмайды.
Есіңізде болсын, шөп шайдың кез келген түрін 5 минут қана дәмдеп, бірден ішіп қою керек. Себебі ыстық суда ұзақ тұрып қалған өсімдіктің басы уытты заттар мен қышқылдар бөліп, денсаулыққа кері әсер етеді. Құрмет көрмен қауым, денсаулық жайындағы әңгімемізді студия мейманымен ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі қонағымызбен таныс болыңыздар. Ұлттық ғылыми фтизиопульмонология орталығы балалар мен жасөспірімдер туберкулезін емдеу бөлімшесінің жетекшісі, медицина ғылымдарының кандидаты Серікбаева Қағаз Сұлтанғалиқызы біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз Таңшолпанға. Енді денсаулық жайындағы әңгімемізді ары қарай жалғастырсақ, жуырда ғана 24 наурызда дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күні атап өтілді. Бұл атаулы күнді сіздер қалай өткіздіңіздер? Жыл сайын өткізіліп тұратын бір дәстүрлі іс-шаралар болды ма? Жалпы осы күн бүкіл дүниежүзіне туберкулездің қоздырғышы анықталды деп неміс ғалымы Роберт Кохтың дүние жүзінде осы бірінші хабар берген күні. Сондықтан осы дүние жүзінде осы күнді барлық елде атап өтеді. Ал енді біз Қазақстанға келетін болсақ, біз Қазақстан деңгейінде жылма-жыл осы 24-ші наурызға шейін бір ай іс-шаралар жүргіземіз. Оның ішінде 24-ші сәуірге дейін шығар, иә? 24-ші наурызға. Осы наурызға шейін бір ай алдын ала бастап, да. Біз бұрынғыдан да жалпы санитарлық ағарту жұмысын, халыққа түсіндіру жұмысын еселеп көрсетеміз осы айдың ішінде. Өйткені туберкулез бұл жұқпалы аурулардың санатына жататын науқас, созылмалы жұқпалы аурулар. Бұл науқасты кез келген адам жұқтырып, және онымен ауру қаупі бар. Сондықтан біздің халықтың арасында біз әлде де оларды естіне салдырамыз, осындай науқастың бар екенін. Бүгінгі күнде осы науқастан қандай сақтануға болады, оның осы елімізде қандай іс-шаралар қолданылып жатыр, қандай деңгейде, оны анықтауда, оны емдеуде, сол жөнінде біз халыққа мағлұмат береміз. Біз сол 20-шы наурыз күні осы неде Алматы қаласында өзіміздің ұлттық орталық сол конференция жүргіздік, ғылыми практикалық, халықаралық ұйымдардың және де ЮСАИДИ-дің мамандарының қатысуымен осы шара жүргізілді. Дегенмен де халықтың түсінігі неғұрлым жоғары деңгейде болса, егер халық ол науқастың жұғу жолдарын білетін болса, онда оның алдын ала халық белгісін білгеннен кейін алдын ала тексерілуге және оның алдын ала туберкулездің асқынбай тұрғанда анықтауына өзі көмектесу тиіс. Сол үшін біз осы жалпы берген мағлұматтың бәрінде осы бір ай бойы осындай біз хабарлар жүргіздік. Телевидениеден, радиодан сөйледік. Мына неден газет журналдарда соның беттерінде біз осы жазылымдар жасадық. Қағасқан сөзіңіз аузыңызда ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деген халық даналығы бар. Дегенмен осы сөзді біле тұра баршамыз осы басты байлығымыз саналатын денсаулығымызды күтуге, оған қамқорлық жасауға кейбір кездері бейжай қарап жататынымыз жасырын емес. Осы сіздердің атқарып жатқан іс-шараларыңыз туберкулез ауруын ерте анықтауға қаншалықты оң әсерін тигізіп жатыр? Қаншалықты ауру түрлерін ерте анықтай алып жатсыздар осы шаралардың арқасында? Негізінен жұқпалы науқас ол өкпе туберкулезінде ғана болады, туберкулездің жұқпалығы. Өйткені неғұрлым кеш анықталған туберкулез болатын болса, ол жаңа қақырға арқылы жетілген кезде науқас осы ортаға туберкулездің қоздырғышын таратады. Ал енді кез келген адам ол өзі егер жаңа жөтел екі аптадан артық жөтелетін болса, осы берілген емдің дәрігердің көмегі болмаса, кәдімгі өкпенің қабынуын, қолқаның қабынуын емделетін. Сондай жағдайда жалпы емдеу мекемелері бірінші туберкулезге тексеруге тиіс. Енді бұл белгілердің өзі неғұрлым жаңағы көп өкпенің қабынуына да болатын бұндай белгілер. Сондықтан егер де біз алдын ала туберкулездің бар жоғын білсек, онда негізінен сол сапалы аурудың несіне байланысты, жаңағы этиологиясына байланысты ем жүргізуге көмегін тигізеді.
Мынандай нәрсені жиі естейміз, Қағаз ханым. Туберкулездің жаңағы инфекциялары кез келген адамның бойында болады, тек ол иммунитеттің әлсіреген бір сәтін күтіп жатады дейді. Осы қаншалықты рас? Енді жалпы адамға туберкулездің жұғуы ол ортамызда қаншалықты, туберкулез науқастарының барлығына байланысты. Жылма жыл дүние жүзінде халықтың 1% қосымша туберкулез жұғып залалданып отырады. Міне сол, егер де жаңағы туберкулез жұққызып залалданған адамдардың организмі жақсы болатын болса, иммундық оның қарсы тұру әсері жақсы болатын болса, ол аурушаң адам болмайтын болса, ол өмір бойы организмінде сонда жақсы қалыпты жағдайға байланысты ауырмау мүмкін. Ал егер де жаңағыдай әлсіз адамдарға көбінесе қосалқы тағы да науқастары бар, қант диабеті, өкпенің жиі жедел немесе созылмалы науқастарының кезінде мына ВИЧ инфекциясы бар адамдарда және де осындай әлеуметтік жаңағы жағдай төмен және тамағы төмен түсіп кеткен адамдарда соларда может ол қарсылық күші азайып сондықтан сол кездерде туберкулезбен ауырып қалуы мүмкін. Сондықтан 5% сол адамдардың бүкіл өмір бойы сон ауырып қалуы мүмкіндігі бар. Ал енді алғашқы белгілері деп отырмыз, иә, ол 2 аптадан артық жөтел, дене температурасының көтерілуі, түнгі уақытта терлеу, тағы да қандай белгілері бар? Енді бірте-бірте ол науқастың алдыңғы кездерінде бұндай белгілер өте жаңағы анық болмайды. Ол тек қана жайлап қана науқас созылмалы болғандықтан жайлап басталады науқас. Енді бірте-бірте оған қосымша тамаққа тәбетінің төмендеуі науқасты адамдардың және салмағының азаюы, әлсіздік пайда болуы, жұмысқа қабілетінің нашарлауы, күнделікті жасап жүрген жұмыстары өзіне ауыр сезінетіні, соның бәрі ол бір белгісіз бір белгілер болғанмен де оның сол туберкулездің салдарынан болады. Дегенмен де біз жаңағы негізгі жұқпалы ауру болғаннан кейін жаңағы ортамызға біздің халықтың арасында ол туберкулездің тарауына қарсы тұру үшін біздер алдын ала сол қақырықты тексеріп, қақырықтың ішінен туберкулездің қоздырғышын анықтауға біз соған жұмысымыз соған бағытталған. Қазіргі жағдайда біз жаңағы қақырықтың ішінен туберкулездің қоздырғышын немесе туберкулез микобактериясын анықтамаған жағдайдың өзінде де генді молекулярлы тәсілдер арқылы біз оны анықтаймыз. Және кез келген жаңағы сұйықтықтар адам ағзасынан бөлінетін ауру кезіндегі сол нелерді тексеру арқылы біз туберкулез екен генді молекулярлы тәсілдермен анықтай аламыз. Қағаз ханым, енді өзіңіз жас өспірімдер туберкулез емдеу бөлімшесінің жетекшісі екенсіз. Осы балаларымыз, жас өспірімдеріміз қаншалықты осы туберкулез дертіне қазір жиі шалдығып жатыр? Жалпы көрсеткіш қандай болып жатыр? Егер айта кететін болсақ, біз 1998 жылдан бері біз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының несі бағдарламасы бойынша біз осы туберкулезге қарсы күрес жұмыстарын жүргізудеміз. Осы уақыттан бері біздің елімізде үлкен жетістіктерге жеттік. Ал енді соңғы 10 жылда айтатын болсақ, ересектердің арасында жалпы халықтың арасындағы аурушаңдық 7 есеге азайды, өлім жітім 5 есеге азайды соңғы 10 жылдықтың өзі. Бұл өзі үлкен көрсеткіштер. Егер де туберкулез ересек адамдардың арасында болатын болса, ол балаларға да жұғады. Сондықтан балаларға ол тұқым қуалатын науқас емес, ол жұғу арқылы таралатын науқас. Бұл балалардың арасындағы ауырушаңдық қазір әрбір балаға шаққанда қазір 8-2 деңгейінде болып тұр. 100 000 адамға шаққанда, 100 000 балаға. Ал енді жасөспірімдер арасындағы көрсеткіш 45-ке жетіп отыр. Әрбір 100 жасөспірімге. Жылма жыл бұл көрсеткіштер азайып келуде. 100 000 жасөспірімнің 45-і туберкулезге шалдыққан болып тұр 17-ші жылдың қорытындысы бойынша. Дегенмен де біздің жасөспірімдердің саны біздерде өте аз. Сондықтан ол көрсеткішке соған сәйкес жоғары деңгейді көрсетеді балаларға. А жалпы егер де біздің елімізде балалар деп жаңа туған нәрестеден бастап 18-ге шейінгі балалар есептелінеді. Сондықтан бұл осы 17 жас аралығындағы балалардың ішінде 13-те 2 100%-ға
шаққанда сондай көрсеткіштің деңгейінде. Біз балалардың арасында алдын алу жұмыстары ол жалпы профилактикалық жағдаймен басталады. Бірінші бала нәресте дүниеге келгенде егіледі туберкулезге қарсы. Одан кейін 7 жасында бірінші класқа барғанда сол кезде қайталап егіледі туберкулезге қарсы. Ал енді дегенмен де сол иммунитеті бар балалардың өзінің арасында ауырып қалуы мүмкін. Өйткені неғұрлым ортада туберкулездің несімен қарым-қатынасы көбейетін болса баланың, соғырлым оның жұғуы және оның ауырып қалуы мүмкіндігі бар. Бұл көбіне отбасында, егер де семьяда, жанұяда ауырған туберкулезбен ауырған адам болатын болса, сол балаға бірінші жұқтыратын сол. Сондықтан ауырып қалуы мүмкін. Жылына кемінде бір рет флюорографияға түсіп тұруымыз керек деп дәрігерлер айтып жатады. Бұл қаншалықты көмектеседі ерте анықтауға? Жалпы туберкулездің біз алдын ала ертерек анықтау белгісінің болмаған кезінде, науқастың белгісі болмаған кезінде жылына тек қана бір рет жасөспірімдер тексеріледі. 15, 16, 17 жасында. Ал енді шағым айтып келген адамдарға, науқастарға, оларға бірінші қақырық жинау арқылы тексеріледі. Сонымен қоса рентген сәулесімен түсіріп өкпесін тексереді. Сондай осында іс-шаралар диагностикалық тәсілдер пайдалану арқасында біз сол туберкулездің диагнозын қойып анықтаймыз. Ал енді өкпеден басқа да өкпеден тыс адамның ағзасында туберкулезбен шалдығатын мына көп нелеріміз, жүйелеріміз. Сондықтан олардың әрқайсының өзінің тәсілі бар диагнозын қою. Жақсы, тағы бір соңғы сұрағымды қоя кетейін, Қағаз Сұлтанғалиқызы. Енді дертке шалдыққан адам 100% сауығып кету мүмкіндігі қандай? Енді ол бірінші адамның өзі, науқас болған адамның өзі өзінің денсаушылығына бірінші көзқарасы сол кісі де болу керек, мысалы ауырған адамда. Біз сол ауырған науқастардың арасында емді тек қана бақылау әдісімен ғана, тек медбикелердің бақылауымен ғана біз жүргіземіз, дәріні береміз. Сондықтан бірінші күннен соңғы күнге шейін дұрыс ем алған адамдар және сол туберкулез қоздырғышының, микобактерияның сезімталдығына байланысты, дәріге сезімталдығына байланысты адекватты ем алғандар 100% жазылып кетеді. Ал енді біздің ортамызда осы науқастардың араларында мына емді кейбір жағдайда үзіп қоятындары болады. Сондай жағдайларда, конечно, ол қиыншылық туғызады емді жақсы аяқтауға. Түсінікті. Қағаз ханым, таңғы уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп осындай келелі, көпшілікке пайдалы сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз табысты, жемісті болсын. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта ұлттық ғылыми фтизиопульмонология орталығы балалар мен жасөспірімдер туберкулезін емдеу бөлімшесінің жетекшісі, медицина ғылымдарының кандидаты Серікбаева Қағаз Сұлтанғалиқызы қонақта болды. Дәл қазір енді бағдарламамызды әуезді бір әнмен жалғастырамыз. Видмен тобы Сарыарқа деп ән салады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Сағыныштың Сарыарқа, кенді аймағым, туған жерім шырайлым, балқаймағым, жел бағына жаралған кең өлкемнің, күй құшағын тербеткен ән қойнауым, күй құшағын тербеткен ән қойнауым. Сарыарқам қайда жүрсем, сағынышым. Жазыралатта
Баршаңызға бүгінгі күн сәтті, еңбектеріңіз жемісті болсын. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Қазір ұлттық арнада шағын ғана аңдатпа, одан кейін елордалық әріптестерім сөз алады. Ал Алматы студиясы келесі сағатта тағы да тікелей эфирге қосылатынын ескеріңіздер. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер. Қайырлы таң, қайырлы таң, құрметті қазақстандықтар, ұлттық арнаның тұрақты көрермендері, баршаларыңызға тек қана жақсы таң болсын, керемет көңіл күй сыйлайтын Таңшолпан әрі қарай бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Қыздар, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, бүгінгі күн сауалына жауап беремін дейді. Бағана бізге хабарласқан көрерменіміз екен Айжан ханым. Байланыс телефоны үзіліп кеткен болатын ол кезде. Айжан ханым, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, Таңшолпан, қайырлы таң. Барша қазақ жұртына қайырлы таң деймін. Бүгінгі сұраққа жауап берсем деп едім. Ең ұзын әлемдегі халық, ол Босния халық, Босния елінің халықтары, яғни голландықтар болып саналады. Олар 177.8 сантиметр бойынша ең ұзын халық болып саналады. Ұзын болуына не себеп деп ойлайсыз? Климаттық ерекшелік пе? Негізі мен бұл сұрақты оқта-текте естіп қалдым. Бұрын біз 11-ші класта география пәнін таңдап, сол бойынша ЕНТ-ға дайындық жүргізген едім. Сол кезде осы сұрақ болған бізде. Бірақ ол басқалай сұрақ басқаша түрде болған, ең ұзын халық адамдар деп. Қай пәннен болды бұл сұрақ? Географиядан шығар. Себебі климат болатын шығар ол да жағдай, бірақ географиялық орны, иә? Иә, географиялық орны. Және де ол тамақтану үлгісі де оған себеп болып жатады деп ойлаймын. Ол өз ойым енді. Жақсы, Айжан ханым, бүге шігесіне дейін түсіндіріп бізге жауабыңызды айтып кеттіңіз. Біз міндетті түрде сіздің жауабыңызды жазып қоямыз. Бағдарлама соңында дұрыс не бұрыс екенін білесіз, сондықтан Таңшолпанмен бірге болыңыз. Жалпы әріптестер, қалай ойлайсыздар? Сұңғақ бойлы болу халықтың қандай жаңағы дүниелеріне байланысты, критерийлеріне байланысты? Ол жерде меніңше сәбіз көп өсетін сияқты. Әрине, жалын міндетті түрде қалжың араластырып жауап береді. Негізінде ол генге байланысты, гендік дәрежеде шешілетін дүние. Екіншіден, географиялық орны, климаттық орналасуына байланысты. Өмір сүру жағдайына да тікелей байланысты. Әрине, міндетті түрде. Біздің ата-бабаларымыз сондай болған деседі. Ең төменгі бойлы ер азаматтар 2 метр болған дейді, жауырыны қақпақтай. Оған дәлел ретінде мына Түркістандағы біздің ежелгі арбалар, жаңағы тайқазанымыздың өзі дәлел емес пе? Біз қазір келіп тұрсақ, дөңгелегінің жартысына келеміз. Бір қойдың етін тұтас жеген дейді. Кайсенсот маркалы техниканың өзі тарталмайтын, жер жыртатын соқалар, бұндай техника тарталмаған дүниені, енді ол атта тарталмайды, өгізде тарталмайды, яғни ол кездегі алып адамдар, аталарымыз қандай алып болған, шындарда болған сияқты біздің жерлерімізде. Я, құрметті көрермен, әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық қай елдің тұрғындары деген бүгінгі сауал, сіздер ойланыңыздар, хабарласыңыздар. Дәл қазір біз студиямызға келген мейманымызды күтіп алып, сұхбатымызды да бастасақ. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз, төрлетіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Төрімізге шақырамыз. Төрге шығыңыз. Иә, бүгінгі таңда өзекті мәселелердің бірін біз бүгінгі сұхбатта қозғаймыз, әңгіме етеміз.
Біздің студиямызда қонақта Сарыарқа ауданы төтенше жағдайлар басқармасының басшысы Қуаныш Тоқсарин мырза. Қайырлы таң, Қуаныш мырза, қош келдіңіз дейміз. Жалпы өзекті деп отырмыз ғой мәселені. Келіседі деп ойлаймын, себебі қазір ұялы телефонымызға күнде тіпті күніне бірнеше рет осы төтенше 112-ден хабарлама келеді төтенше жағдайлар туралы. Жалпы бұл расында да қауіп бар ма, әлде алдын алу шаралары ма? Ол барлығы алдын алу шаралары, қауіпі жоқ. Барлығы нәрселер қазіргі таңда Астана қаласы бойынша байқалды. Бізде қазір өзіңіз көріп тұрғандарыңыздай ауа райының күрт өзгеруіне біресе жаңбыр жауады, біресе қар жауады. Сол үшін бізде қардың еруі бар, қызыл судың жүруі бар. Қазір күннің жылынуы келе жатыр, сонымен қар еріп жатыр. Бізде алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр. Біз қала тұрғындарына және осында тұрған объектілерге және жеке тұрғын үйлерге айтатын біраз пікіріміз бар. Енді үй шатырынан қарларын уақытында тазаласын деп, мұздарын уақытында түсірсін. Ауладағы қардың бәрін шығару керек. Ауладағы қарды шығару керек. Деген соның бәрін жеткіземіз. Әрқашанда кісілерге не үшін ол? Ол қар еріген кезде өздерінің үйлеріне су кіріп кетпеу үшін. Содан мінекей қазіргі кезде Астана қаласы әкімшілігімен осындай коммуналдық қызметтермен бірлесе отырып, қарлар шығаруда уақытында. Иә, оған өзіміз де куә болдық. Енді шынымен де көктем келді десе, мына селдің қаупі өрши түсетін уақыт қой. Шындығында да бірнеше аймақтарды су басып жатыр деген хабарламаларға тіптен құлағымыз үйреніп бара жатқан сияқты жыл сайын. Осы дүниені неге біз алдын ала қолға алмаймыз? Жалпы бұл дүниені алдын ала шешуге болмай ма? Не себеп жалпы осы? Біз енді мен айтып кеткенімдей, осы Астана қаласы бойынша айта аламыз енді. Астана қаласы бойынша сел деген жоқ бізде, сел деген болмайды. Бізде тек қана су тасқыны деген болады, қауіп. Су тасқының қаупі дегенде ол жаңағыдай қардың түсуі және затяжной жаңбырлар дейді. Сондай қауіп деген бар. Жер асты сулары деген бар бізде. Және Есіл өзені деген бар. Бірақ та барлығы бақылауында, уақытында бүкіл нәрселер қорғау нәрселері жүргізіліп жатыр шаралары. Қуаныш мырза, мына бір дүниені айтыңызшы, маман ретінде бетін аулақ қылсын, әрине елордамыз әсем қаламыз аман болсын дегенмен де осындай төтенше жағдай орын ала қалса, қала тұрғындары ең бірінші неден бастау керек? Адам ондай жағдайда абдырап, абыржып тұрады, не істерін білмейді. Ол құжатына бір жүгіреді, дүниесіне бір жүгіреді. Ең алдымен қандай әрекет жасау керек адам? Біріншіден адамдарды ондай жағдай болып қалса, болып қалған жағдайда адамдарға біз әрқашанда жеткіземіз. Біз осылай қайда хабарласады? Сіздердің теледидарларыңыз арқылы дегендей, бізде қазіргі кезде ондай жағдай болып қалған жағдайда қысқа номер бар 112 деген. Ал егер де су тасқыны болса, аулаларына су кіріп кететін болса, су тасқынына қарсы комиссия құрылған әкімшілікте. Оларға телефон шалуға болады. Енді Қуаныш мырза қоятырмыз, ол комиссияға жеткенше халық не істеу керек? Ол комиссия тағысындағы бола береді ғой ары қарай. Болып қалған жағдайда енді адамдарға не істеу керек? Ол құжаттарын жинау керек. Біраз кішкене болса да тамағын жинап, жылы киім шығар, жылы киім алып адамдар енді уақыты болса ақылы заттарын көтеріп шатырға ма бір осы сол жерге көмек келем дегенше төбеге шығып және де биік жерге шығу керек үйлерінде. Биік жерге шығып газдарын сөндіріп газды сөндіру керек, пешті сөндіру керек, суды сөндіріп қою керек, есіктерін жауып қою керек және де төбеге шығып үйдің шатырына шығып көмек күту қажет. Енді қалай көмек күту қажет? Ол бір дыбыстар шығару керек. Енді жалауы болса қолында жалауымен көрсетіп, мен осындамын деп және де қол шаммен де белгі берсе болады екен.
сонда біз осы жердеміз дегендей адамдарға. Енді біз бұны не үшін сұрап жатырмыз? Кеше абыржып қалды ғой, аймақтарда болған селдерді көрдік. Мысалы, Аягөзде болып жатқан селді халық несін алып, қайда шығарын білмей жатты шындығында да. Судың ағынында өзіңіз көрген шығарсыз. Иә, енді адамдарға ол шыға алмайтын жағдайда сондай нәрселер істеу керек, енді үйдің шатырына шығу керек. Егер де адамдар ақырын келсе, ақырын болса, көлікке отырып көлікке отырып, енді безопасный зонаға шығу керек. Қауіпсіз аймаққа. Қауіпсіз аймаққа шығу керек сол кісілер. Қауіпсіз аймақтан енді содан кейін жаңағыдай айтып отырсыз ғой, СМС келіп атады, сонда СМС келеді. СМС-пен бәрігі жазып ат кісілерге, қай жерге жиналу керек, қай жерге бару керек деген бәрін хабар айтып сол кісілерге. Түсінікті. Енді Астанамыз бұл қауіптен ада деп айттыңыз, өз басыңыз, сондықтан да астаналықтар сіздер қорықпаңыздар, бізде барлығы жақсы болады. Жалпы төтенше жағдайдан зардап шеккен жандарға толығымен мемлекет тарапынан жағдай әлеуметтік көмек болады ғой, жалпы? Ол жағын айта алмаймын. Мен құзыретіме жатпайды сол нәрселер. Дегенмен біздің еліміздің әр өңірінде осындай табиғи апаттардан, оқыс жағдайдан зардап шеккендерге мемлекет тарапынан, енді біздің білуімізше, көруімізше, бұқаралық ақпарат құралдарынан көмек көрсетіледі. Волонтерлар жағда атсалысып жатады, сондықтан ешқашан қазақ мұқтаж адамды қалдырған емес. Ол жағына сенімдіміз. Ал енді мына бір дүниені айтыңызшы, осы көктемде жауған қардың тұрғындарға, мәселен, қандай кері әсер тиюі мүмкін? Әлде біздің техникалық жаңағы құтқарушыларымыз техникалық жағынан барлық қамтамасыз етілді ме? Мәселен, Астана турасында ғана айта аламын деп отырсыз ғой енді. Елордада ол жағы қамтылды толығымен, иә? Біз үлгеріп жатырмыз қарды жинап, тазалап. Иә, бізде әкімшілікте комплексный план деген бар. Сол план жоспар бойынша қазіргі кезде қар уақытында шығарылуда, және де внеплановый деген жұмыстар бар. Сол осындай қар жауады, мезгілсіз жауып қалғанда, мезгілсіз жауады, енді жаңбырлар жауады, соған орай әкімшілікпен, коммуналдық қызметтермен біраз жұмыстар селініп жатыр. Енді арықтар деген бар біздің аймақтарда, жылой массив дейді ғой, соларды енді арықтары деген бар, сол арық бойынша солардың сулары кетіп жатады, солар арықтарын тазалап, суды әрі қарай жіберіп дегендей, сондай жұмыстар, көп жұмыс жасалып жатыр қазіргі кезде. Жалпы қазір Астана қаласына Есіл өзеніне ешқандай қауіп жоқ, иә? Ол алдын ала шаралар жасалды ғой, иә? Мұз еріп жатыр дегендей, жаңбыр жауады. Осы алдағы 3 күн бойы толассыз жаңбыр жауы мүмкін деп синоптиктер хабарлап жатыр. Бұл жаңбырдың Астана қаласына ешқандай қауіп жоқ қой? Енді қауіпі болмайды оншама. Ең бастысы, иә, көп-көп рахмет сізге, Қуаныш мырза. Ең бастысы ел қауіпсіздігі, елімізде тыныштық болсын, елордамыз аман болсын дейміз. Жалпы осындай төтенше жағдайға тап болғанда ең алдымен қандай іс-әрекет жасау керектігіне жақсы тоқталып өттіңіз. Жарықты сөндіру, электр тоқтарын ажырату, мүмкіндігі болса енді шатырға шығу деп жатсыз. Құжат, ең бастысы құжат бұл тұрғыда, иә. Көп-көп рахмет дейміз, аманшылық болсын елімізде. Бізде қонақта Сарыарқа ауданы төтенше жағдайлар басқармасының төрағасы Қуаныш Тоқсарин. Таңғы уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңіз үшін, пайдалы кеңесіңіз үшін өзіңізге мың алғыс. Сізге рахмет. Иә, құрметті көрермендер, Таңшолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады, бізден алыстамаңыздар. Рахмет.
қарасаңғана өртенем бойыңа ойың жарасқан не деген жаным көркенің іздеген кімді жанарың дәл өзіңдей жанды қаладым көз келмей менде ешкімді өзіңе ғана қарадым Шашып жүрем жолында Мен болам жаным керегін Әнімді саған шырқап келем Қайтесің жаным өзгені Қаласаң билеп берем хабарласқан көрерменмен тілдессек. Амансыз ба? Қайырлы таң. Иә, Мергенбай ағамыз хабарласып отырған. Сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Ерденбай мырза, тыңдап отырмыз. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Алло, уақытымызды үнемдейік бір-біріміздің. Уақыт ең қымбат валюта екенін ұмытпайық. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Yeah, бізде әлі де уақытымыз бар, сондықтан да бағдарламаның соңына дейін бізге хабарласыңыз, сұраққа жауап беремін десеңіз. Сауал тағы бір қайталап өтейік. Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық қай елдің тұрғындары деген сауал жолдағанбыз. Біздің Instagram парақшамызда да кішігірім сауалнама жүргізіп жатырмыз. Қандай сұрақ қойдық, Назерке, тоқтала кетсең? Иә, сіздің ыдыс жуу дағдыңыз қандай? Тамақ ішіп болған соң бірден тазалау ма, пайдалануға ыдыс қалмаған кезде жуып бастау ма, басқа біреудің жуғанын күту ме, тағы басқа деп келтіріппіз. Біздің көрермендеріміз түрлі пікір жазуда. Тоқталып өтсек, ішкеннен кейін Акент 64 деген қолданушы ішкеннен кейін жуып тастаймын. Жоғарыда айтып жатқандай өзіндік әдістерін жудың пайдаланып, жусаң оңай болады, үш мезгілде де өзім жуамын, үйде 6 адамбыз дейді. Сандуғаш Искакова 83, Алланың берген ұлдарым жуат, тамақ ішіп болған соң дейді. Әбілбекова Ғалия, тамақ ішіп болғаннан кейін бірден тазалаймын дейді. Айтолқын 96. Әрине, бұл үйді толық жиыстыру емес, алайда бүгін ыдысты кім жуады деген сұрақ отбасылық өмірдің кішігірім мәселелерінің бірі болып табылады депті. Егер ыдыс жууға арналған құралды дұрыс таңдап, үрдісті сауатты ұйымдастыратын болсаңыз, ыдыс жуу қиынға соқпайды және уақыт алмайды деп қорытыпты біздің көрермен. Жалпы пікірлер өте көп, алдағы уақытта да міндетті түрде баршаңыздың жазған, қалдырған пікірлеріңізді оқуға тырысамыз. Қазір біз бізге хабарласқан көрермен бар екен, әріптестер. Тағы да біздің байланысқа шығып отырған оңтүстік өңір. Бүгін оңтүстіктен өте белсенді хабарласып жатыр көрермендер. Диляра ханым, сәлеметсіз бе, қайырлы таң? Амансыз ба, қайырлы таң? Оңтүстік өңірге жалынды сәлем. Амансыздар ма? Сіздерде жаз. Алло, саламатсыздар ма? Амансыз ба? Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Біз мынау
сіздерді үзбе көретін көрінмен бірміз. Қуаныштымыз. Таңшолпан жүргізушілері. Әлемдегі ең сұңғақ бойлы елдер ол Финляндия деп ойлап отырмын. Финляндия? Тың жауаптағы да. Финляндия. Өткенде бір Финляндия әлемдегі ең бақытты мемлекет деген мәлімет айтқан болатынбыз. Бірақ сұңғақ бойлы мекен ол елдің халқы емес пе? Ол әзірше жұмбақ. Бағдарлама соңында бір жауап беремін. Әрі олар сұңғақ бойлы әдемі сұлу болып келеді деп ойлаймын. Сұлу әрі сұңғақ бойлы болғаннан кейін де мүмкін баян бақытты елдердің қатарының көшін бастап тұрған шығар. Диляра ханым, өзіңіздің бойыңыз қанша сантиметр? Диляра ханым, байланыстасыз ба? Иә, өкінішті, менің ойымша Диляра ханым да сұңғақ бойлы қазақтың әдемі бір аруы сияқты. Көз алдыма солай елестеді. Баян, керемет, сен дауысты тыңдап бірден бойын, түр келбетін барлығын ажырата аласың. Сенен мықты психолог шығатын еді негізі. Негізінде адамның бойы емес, менің ойымша ойы маңызды. Әрине. Ең бастысы сол. Құрметті көрермен, әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық қай елдің тұрғындары деген сауалды ортаға тастадық. Осы уақытқа дейін еліміздің әр өңірінен түрлі жауап нұсқалары да келді. Дұрыс жауап берген адам бағдарлама соңында сыйлыққа ие болады. Атсалысыңыздар. Yeah, сыйлықтан құр қалмас үшін біздің байланыс телефондарымызға хабарласыңыздар, жауабын айтыңыздар. Біздің байланыс телефондарымыз 75-72-22, Астана қаласының коды 71-72. Қыздар, мен ауыз жиып алғанша, көрермендеріміз толассыз хабарласуда. Дәл қазір тағы да бір көрерменіміз, тұрақты көрерменіміз байланысқа шығып отыр екен. Алматы облысы Есік қаласынан. Өте қуаныштымыз. Сәлеметсіз бе? Кембайға Нұрбеке, Есік медициналық колледжінен. Таңшолпан бағдарламасына несе сұрақтарына жауап берейін деп едім. Иә. Жақсы, тыңдап отырмыз. Ең бойшаң адамдар Голландияда тұрады деп ойлаймын. Голландия деп ойлайсыз. Оған не себеп? Сіздің ойыңызша. Журналда оқығаным бар. Журналдан оқыдым. Жақсы, сіздің жауап нұсқаңыз қабылданды, біз оны түртіп алдық. Бағдарлама соңында дұрыс жауабын естейсіз. Иә, Голландия деп жауап берген бірнеше көрерменіміз бар сіздің алдыңызда. Бірақ дегенмен де бұл сұрақтың жауабы дұрыс әлде бұрыс екенін бағдарламаның соңында біле аласыз. Дәл қазір шаңған аңдатпа, бізден алыстамаңыздар. Одан кейін көрер қызықтар алда. Құрметті көрермен, біз Таңшолпан бағдарламасы өз жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қыздар, бүгін көрерменнен қоңырау жауған күн деп айтсам артықтық болмас. Өйткені дәл қазір біздің Астанадан хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қоссақ, сауалға жауап беремін дейді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң. Амансыз ба? Сіздердің сұрақтарыңызға жауап айтайын деп едім. Тыңдап отырмын. Алдымен танысып алайық, есіміңіз? Менің есімім Карбоз Панова. Астана қаласының тұрғыны. Қуаныштымыз. Мен сұрақтарыңыздың жауабын мен соңғы деректер бойынша голландиялықтар деп ойлаймын. Сондай білгендерде дерек болған. Себебі голландиялықтар мынау голландиялық сүт тағамдарын көп пайдаланады. Содан ірі олар. Сүт тағамдарын. Сүт тағамдарын көп пайдаланады. Талдауға мен осын спорт жағынан жақсы болар. Иә, жақсы. Өмір сүру қағидалары дұрыс қойылған. Біріншіден, екіншіден сіздің қазақтар да кезінде ірі болған. Дұрыс айтасыз. Себебі ет сүт тағамдарын көп пайдаланған. Иә. Жайлауда жүрген, аттың үстінде жүрген. Дұрыс айтасыз. Қазір де спортпен айналысады қазақтар. Рахмет. Голландиялықтардың шындығында да спортқа жақын екеніне бірден бір дәлел. Кеше ғана футболдан жолдастық кездесу өткізді. Португалия командасымен қазіргі Еуропа чемпиондарымен оларды ойсырата 3-0 есебімен жеңген болатын голландиялықтар. Сондықтан да мен де сіздің пікіріңізбен қосылам, құрметті біздің тұрақты көрермен. Дұрыс бұрыс екен, жауаптың дұрыс бұрысын бағдарламаның соңында айтамыз. Сондықтан да бізден алыстамаңыз. Иә, қадірлі көрермен, енді әлемдік сенсациялардан соңғы ақпаратқа назар салыңыз. 2011 жылдан бері Капитан Америка рөлін сомдап жүрген актер Крис Эванс биылдан бастап Марвел компаниясымен келісім шартты ұзартпайтындығын айтты.
Бұл жайлы ол күнігеше Нью-Йорк Таймс басылымына берген сұхбатында айтты. Осы уақытқа дейін Голливуд жұлдызы 6 рет келісім шартқа тұрып, жыл сайын көрермендерге жаңа ғырнан танылып келді. Алдағы уақытта Марвел Капитан Американың қатысуымен тағы 3 туынды түсіруді жоспарға қойған, енді жоба авторлары идеямен емес, бас кейіпкер іздеумен бас қатыратын секілді. Сонымен Крис Эванс неліктен әлемдік франшизадан бас тартып отыр? Бұл сұраққа ол Digital Spice басылымымен мен биылдан бастап режиссураға бет бұрам. Актерлікті міндетті түрде жақсы көрем, бірақ мен үшін бұл сала тың ізденістерге жол ашат деп жауап беріпті өз сұхбатында. Капитан Америка 10 жылдың ішінде Голливудтағы символға айналған сөзсіз, ендігі кейіпкер қалай болатынын біз алдағы уақытта киноэкраннан білеміз. Қыздар, мен өтем деп ойлайсыздар ма? Жалпы дайындалып барсам. Мен саған сенем, жалын. Капитан Америкаға Қазақтың капитаны, Американың капитаны болуға лайықты екен. Қазақ капитаны болып жүре берші. Дәл осы кинокартинаның жетістігін қайталаған туынды кемде-кем, бірақ келер 1-2 ай көлемінде Тынық мұхиттық шекара фильмінің екінші бөлімі рекордтық көрсеткішті қайталауы мүмкін екен. Ал бұл фильмнің шыққаны күні кеше, сондықтан сәл-пәл қиындау болатын секілді. Иә, әріптестер, ол жайлы біраз әңгіме қылуға болады. Дәл осы кинотуынды туралы біздің тілшіміз Абылай Ғаділжанұлы талдау жасаған екен. Ендеше киносыншылардың бағалауын бірге тыңдайық, Абылайдың бейнезігін бірге тамашалайық. Well, he's pretty big. Everything you've got. 2013 жылы әлемдік прокаттың алдын бермеген Тынық мұхиттық шекара фантастикалық фильмінің екінші бөлімі кинотеатрлардан көрсетіліп жатыр қазір. Кезіндегі бұл киноның жеткен жетістігін киносыншылар режиссер Гильермо дель Тороның ерен еңбегімен байланыстырды. Дегенмен әйгілі франшизаның екінші бөлімін түсіруден дель Торо үзілді-кесілді бас тартты. Дегенмен режиссер жүрегі бір жақсылықты сезген болу керек. Себебі биыл Оскар сыйлығын жеңіп алған Су пішіні кинокартинасы дәл осы Гильермо дель Тороның жұмысы. Ол жайлы кейінірек. Кезінде әлемдік прокатта 400 миллион доллардан астам табысқа кенерген Тынық мұхиттық шекара киносының екінші бөлімі шынын айту керек сценарийсіз түсірілгендей әсер қалдырды маған. Авторлар тек компьютерлік графикаға арқа сүйеп, көрерменге роботтар шайқасын керемет түсіріп берді. Мысалы қараңыз, фильмнің басында негізгі кейіпкер актер Джон Байега робот құрастыруға қажетті шынашақтай темір бөлшекті ұрлау үшін мұздай қаруланған әскер күзететін қоймаға түседі. Ешқандай қару жарақсыз, арнайы дайындықсыз әрең дегенде өзіне қажет бөлмеге келеді. Мұнда өзі сияқты қоймаға ұрланып түскен өрімдей қызды кездестіреді. Ол жай қыз емес, сол жерде күні-түні ұйықтамай робот құрастырып жүрген кейіпкер. Осыдан соң фильмнен логиканы іздей бастайсың. Қалайша кіп-кішкентай қыз тығылып жүріп бірнеше тонна тартатын робот жинай алуы мүмкін. Сен қайда жүрсің? Кино авторлары компьютерлік графикамен алып роботтар жасағанмен осы тәрізді кішкентай детальдарға мән бермеген сияқты. Бір түсінгені бұл кинокартинадан мағына, әсер, логикалық байланыс деген нәрселерді іздеп керек емес. Есесіне роботтар шайқасын тамашалап, экшн мен драйвқа кенеліңіз. Дәл қазір отандық кинотеатрларда да Тынық мұхиттық шекара 2 фильмі көрсетілуде. Экшн жанры мен роботтарды жақсы көретін жандарға көруге кеңес берем. Еш өкінбейсіздер. Ал кинотеатрдан ерекше көңіл күймен шыққысы келіп, әсерлі сценарий іздейтін көрермендерді басқа фильм тамашалауға шақырамын. Я үнемі кино афишаға шолу жасап отыратын біздің әріптесіміз Абылай Ғаділжанұлына алғыс білдіре отырып, хабарымызды жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар Ерденбай аға. Тікелей эфирде сіз амансыз ба? Қайырлы таң. Бүгінгі күн сауалына жауап берсеңіз мархабат. Алло. Қайырлы таң. Алло. Я біз сіз тыңдап тұрмыз, күн сауалына жауап береміз бе? Оңтүстік Қазақстан, Түркістан ауданы Шонақ селосынан хабарласып отырмыз сіздер. Қуаныштымыз аға, қуаныштымыз. Таң Шолпан бағдарламасы. Ал енді аға, сіздің жауабыңызды естісек. Мен жауабымды тыңдайсыздар ма? Иә. Иә, айта қойыңыз жауабыңызды.
Айта білейін ба? Айтыңыз, айтыңыз. Біз сіз тыңдап тұрмыз. Түртіп алайын деп, дайындалып тұрым. Аға, біз дайынбыз, сіз дайын болсаңыз. Жауабыңыз? Бір, екі, үш. Ерденбай аға, қап, айт деген ай. Айтып үлгірмей қалдыңыз жауабыңыз. Телефон байланыс тағы да үзіліп кетті, сондықтан да... Қыздар, дәл қазір сағат тілі 9-ға таяп қалған екен, демек бізде ел және шетел жаңалықтары таңғы ақпарат кезек күтіп тұр, кезек берейік. Сөз берейік. Я, құрметті көрермен, тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Бүгін 27-ші Наурыз театр қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Шын жүректен осынау бір қиын да қызықты саланың қызметкерлерін құттықтаймыз. Қас сұлудың көз жасындай мөлдір өнер театр деп Ғабит Мүсіреп бекер айтпаған болар. Ендеше осы бір мөлдір өнердің қызметкерлерін біз шын жүректен бүгінгі кәсіби мерекелерімен құттықтаймыз. Құттықтауларыңа қосылам, әріптестер. Дәл қазір сөз тізгінің алматылық әріптестерімізге береміз. Берікте осы мерекемен құттықтамақ ниетте екен. Ендеше Берік, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, әріптестер. Бүгін барша әлем жұртшылығы үшін ерекше күн, өйткені 27-ші Наурыз театр қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Осыдан 53 жыл бұрын Халықаралық театр институты Вена қаласында өткен конгресте 27-ші Наурызды театр өнерін ұлықтауға арнауды жөн санапты. Міне содан бері ол атаулы күн ретінде атап өтіліп келеді. Театр мерекесіне орай біздің тілшіміз Жазира Зәкірқызы арнайы бейне сюжет дайындады. Ендеше экранға зер салайық. Биыл КСРО халық әртісі, КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Қазақ театр өнерінің негізін қалаушылардың бірі Қалибек Қуанышбаевтың туғанына 125 жыл. Сахна өнерінің абызы 150-ге жуық рөл ойнап, театр мен кино саласында өшпес ізін ұмытылмас өнегесін қалдырды. Қалибек Қуанышбаев сомдаған Мұхтар Әуезов пен Соболевтің пьесасындағы кемеңгер ақын Абай рөлі актердің шығармашылығының биік белесі болды. Қазақта тұңғыш деген бір керемет сөз бар. Сол тұңғыштардың тұңғышы, тұңғыш осыдан 92 жыл бұрын құрылған кәсіби Қазақтың тұңғыш театр сахна өнерінің негізін қалаушы. Ұлы актер, Қазақ сахна өнерінің абызы іспеттес ұлы сахнагер Қалеке Қуанышбаев атамыздың 125 жылдығы. Және биыл өмірден өткеніне 50 жыл толып жатыр. Қалеке атамыздың 125 жылдығы бүгінгі өткізіп жатқан спектакль, бүгінгі өткізілген ғылыми бас қосу, басына барып зиярат етуіміздің барлығы сол старт беру. Яғни республиканың бүкіл театры бір күндерін осы Қалеке атамыздың рухына тағзым етумен арнап өтуі тиіс. Есімі алтын әріппен жазылған өнер тарланының мерейтойын атап өту Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театрында басталды. Театр фойесіндегі көрме арқылы көпшілік өнер саңлағының бейнесімен тағы бір жүздесті. Қонақтар театр өнерінің өркендеуі мен дамуы жолы, сонымен қатар ұстаздық етіп шәкірт тәрбиелеген сахна саңлағының шығармашылығы туралы тағылымды мағлұмат алды. Көрмеге Астанадан арнайы келген Қалибек Қуанышбаев атындағы музыкалық драма театрының өкілдері қатысты. Көрермен актер киген сахналық киімдерді көріп, көне фотолардың тарихымен танысты. Алматыда басталған еске алу шаралары Астанада жалғасады. Алматы метросының Әуезов бекетін әнге бөлеген Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театрының әртістері. 92-ші маусымын өткізіп жатқан өнер ордасының тарихы тереңнен басталады. Өткенді бүгінмен сабақтастырған театр музейінің құрылғанына биыл 50 жыл. Жарты ғасырлық жұмысының есебін қала халқының назарына ұсынуды жөн көрген қызметкерлер Алматы метрополитені мекемесімен бірлесіп ерекше жоба ұйымдастырды. Жерасты көлігінің жолаушылары мен қала халқы театр әлеміндегі рухани жаңғыру атты көрмені тамашалады. Келген көрермен, жолаушылар болсын, бұл көрмеде күллі Қарашаңырақ Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театрының 92 жылдық тарихымен таныса біледі. Мұндағы жәдігерлердің өзі өзінше бір тарихи құнды жәдігерлер. Театр музейіндегі сахналық костюмдер, қойылымдардан түсірілген фотосуреттер, театр жайлы шыққан альбом кітаптармен танысқан көрерменнің әсері ерекше.
өнер ұжымына берілген мемлекеттік марапаттар да аса құнды жәдігерлер қатарында. Көрмеге жиналған көпшілік бүгінгі күннің ертеңгі тарих екеніне тағы бір көз жеткізді. Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты театр және кино бөлімі бүгінгі қазақ театрының бағыт-бағдары мен өзекті мәселелерін зерттеген 5 ұжымдық монографияны жарыққа шығарды. Шығармашылық портреттер, 21-ші ғасырдағы қазақ театры, дәстүр және инновация кітаптары өнер тарландарының еңбегімен бүгінгі театр өнерінің даму жолын баяндаса, қазақ сахнасының шеберлері монографиясы еңбегі сіңген тұлғалар жайында. Мұнда бірнеше авторлар қатысты, және де бүгінде өмірден кетіп қалған, ұмытылыңқырап кеткен қазір халықтың жадынан сол майталмандармен бірге көзі тірі ағаларымыз бен апаларымыздың, замандастарымыздың шығармашылық портреті осы кітапта жинақталады. Енді айтып отырмын ғой, актер да, режиссер да көп, оның бәрін қамту мүмкін емес. Но соған қарамастан әліміздің жеткенінше жобаның аясында біз осы кітапқа кірген шығармашылық тұлғалардың портретін ашуға тырыстық. Мүмкіндігі шектеулі жандар шығармашылығындағы өнердің рөлі мен орны монографиясы, бейнелі өнер мен театр саласындағы, сондай-ақ қаламгерлер арасында шығармашылығымен көпшілікті тәнті еткен қайсар жандар жайлы Қазақстанның заманауи театр үдерісіндегі фестивальдің халықаралық байланыс ретіндегі рөлі атты туынды мәдени іс-шаралардың орнын айқындап береді. Еліміздегі осы фестивальдардың тарихына тоқталды, қалыптасу тарихына, тек қана республикалық фестивальдардың ғана емес, сонымен қатар ең алғашқы театр фестиваль, халықаралық деңгейдегі өткізілген театр фестивальдеріне, соның ішінде енді алғашқылардың бірі болып Наурыз фестивалі бізде басталды. Қазір оның енді тұрақты мекенжайы Қазанға ауысып кетті. Сонымен қатар Юго-Западный ветер деген фестиваль болды халықаралық. Бірақ рес болып, бірақ сол фестиваль үлкен әсерін тигізіп кетті. Өйткені тәуелсіздік алған жылдарында бірінші болған халықаралық фестиваль болды. Бұл еңбектер қазақ театр өнерін зерттейтін мамандарға, мәдениет танушыларға, арнайы орта және жоғарғы өнер оқу орындарының студенттеріне, театр өнері мен мәдениеттің тарихына қызығушылық танытатын жалпы жұртшылыққа арналған. Халықаралық театр күніне арналған шаралар жалғасып жатыр. Бүгін Лермонтов атындағы Академиялық орыс драма театрында Қазақстан театр қайраткерлері ассоциациясы 100-ден жүйріктерге сахнагер сыйлығын табыс етсе, Ғабит Мүсірепов атындағы Академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында Алтын Саха фестивалі өтуде. Олай болса, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын, театр қайраткерлері. Театр жайындағы әңгімемізді студия мейманымен жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің қадірлі мейманымыз белгілі театр және кино актрисасы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері Ғазиза Әбдінәбиева апайымыз. Апай, қайырлы таң, қош келдіңіз. Рахмет. Кәсіби мерекеңіз дүниежүзілік театр күні құтты болсын. Рахмет, айдан құтты болсын. Мен де осыны пайдалана отырып, анау театрды қалыптастырған алғашқы біздің жақ Қалибек Қуанышбаев атамыздан бастап, сол топтың бүкіл әруақтардың алдында басымды ие отырып, бүкіл театр әлемінде қызмет етіп жүрген осы Қазақстандағы қызметкерлерді, актерлерді бәрін құттықтағым келеді бүгінгі мерекесімен. Үлкен табыстар тілеймін. Бүгін жаңа айтып өтті, мына Лермонтов театрында театр қоғамы ұйымдастырып, бір үлкен іс-шара болайын деп жатыр. Құдай қаласа, соған барам. Бәлкім бір марапат, сый-сияпат өзіңізге ұсынылар, иә? Жақсы. Ғазиза апай, сіз енді Ғабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер мен балалар театрында 25 жыл еңбек еттіңіз. Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық қазақ драма театрында еңбек етіп келе жатқаныңызға да 25 жыл. Сонда екеуін қоссақ, жарты ғасыр сахнада жүрсіз. Мамандыққа деген адалдықтың, кәсібіңізге деген махаббаттың сыры, құпиясы неде осы? Сыры, құпиясы тек анау адал еңбек ету сахнаға, өз өнеріңді шексіз сүйу. Сонда ғана жағдай үлкен өнер халықтың алдында маңдайын жарқырап жақсы көрінесің. Еңбек, еңбек, еңбек. 5% бір табиғаттың берген бір жақсы таланты болса, одан кейін еңбек, өмір бойы еңбектенесің. Сол. Ал енді қазір негізі зейнеттесіз, иә? Апай, сахнаға біраз уақыт шықпай қалатын кездер болатын шығар. Егер көп уақыт шықпай қалсаңыз, сағынасыз ғой. Қандай көңіл күйде боласыз? Енді ол өмірдің солай болу керек.
біздер кезінде күнде шыққан күндеріміз болды. Кейінгі ұрпағы өсіп келе жатыр. Олар шығу керек, олар ойнау керек. Біздер анда-санда шығамыз. Біздің әр шыққанымызға балалар бүйтіп қарап тұрады, жиналып бәрі. Көрермен де елеңдеп отырады ғой. Иә, сондықтан да әр уақытта жағы еңбектеп отқан соққа ұлғайсаң да бүгінгі күні менің қолымнан не келеді дегендей сахнаға шыққанда үлкен бір сезіммен, үлкен бір жауапкершілікпен шығасың. Әрине сағынасың, бірақ ол саған үлкен рөл бергенмін десе шаман келіп жатпайды ғой. Оны мойындау керек. Кейінгі ұрпақ өсу керек қой, үлкен рөлдерді ойнап, солай емес пе? Оларға да мүмкіндік беру керек, е? Дұрыс айтасың. Жақсы. Енді өнердегі ұстаздарыңыз жайында сұрағым келіп отыр. Сізді кім өнерге баулады? Өнерге актриса қылды сізді. Енді оның көбі алғашқы менің ұстазым Рабиға Мұқаевна Қаныбаева деген. Есіпхан Обаев екінші мұғалімім. Қарамайсыз ба қандай? Есмұхан аға сонда сізден үлкен болғаны ғой, иә? Бір 7-8 жас үлкен болу керек. Біз енді ол кезде бізге бір үлкен кісі сияқты болып көрінетін. Сөйтсек, ол кісі жас деген ғой ол кезде. Сол кісілерден дәріс алдым. Одан кейін біз Асқар Тоқпановтың мектебін көрдік. Ол кісінің айтқан ақылдары, сосын театрда үлкен-үлкен актерлар, актерлар мысалы Сәлем Саттарова, Әмине Өмірзақова сияқты мысалы, Күләй Мұраталиева, Жамал Бектасова, Аққаз Мәмбетова сияқты, Мәкіл Құланбаев, Бәйділда Қалтаев сияқты, Қасым Жәкібаев. Тюзда өзің ойлашы. Не бір тарландар. Иә. Yeah. Yeah, сіз шай ішіп алыңыз, кішкене өзіңізге тілек айтам деп хабарласқан көрермен. Таң атпай шақырып алдыңдар. Шай ішуге шама келтірмесе тамағым. Ғазиза апай, өзіңізге тілек айтам деп хабарласып отырған көрерменіңіз бар екен. Талдықорғаннан Қарлығаш есімді. Байланысқа қосайық, эфирге қосайық. Қайырлы таң, Қарлығаш ханым, сіз эфирдесіз. Сәлеметсіздер бері. Келе жатқан наурыз құтты болсын. Енді негізі мынау апамыз, Әмине апамыз біздің шешеме кішкене араласып жүрген үлкен кісі еді да. Сондай жақсы. Осы кісіге де енді көріп қуанып жатырмыз да. Негізі жасқа жас қосылсын, енді сіңдім болады. Енді бұл кісі, енді мен мысалға қазір 77 деймін, енді бұл кісі енді кіші шығар. Жақсы, түсінікті. Сіздің жас болсын, өмір жас ұзақ болсын, Дәулет Сәулетті өмір берсін, берік осы телевизор да ұзағынан болсын, осындай жақсы передачалар көп болсын, осы жаңа телевизор саласын істеп жүрген осы Ғазиза сіңдіме жаңағы. Жақсы, жүрек жарды лебізіңізді, ақжарма тілегіңізді жеткізіп жатырсыз ғой. Қарлығаш ханым, алғысымызды білдіреміз. Хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Өзіңізге енді бар жақсы тілегін арнап жатырсыз, сұрақ қойып жатқан жоқ. Негізі сізден жасы үлкен екенін өзі атап өтті, сіңілім деді өзіңізді. Бәлкім танитын сияқты. Білмедім. Көріскенде шығарсыздар. Жақсы, сұхбатымызды енді ары қарай өрбітсек. Биылғы жылдың сіз үшін жөні бөлек, Ғазиза апай. Шын айтасың. Мерей тойыңызды атап өтесіз. Қаншаға келетініңізді айтуға бола ма, әлде болмай ма? Әлде әрдайым сіздің жасы 18 бе? Жоқ, әрине болады. Неге болмасын? Онда өзіңіз айтыңыз. Иә, Құда қаласа биыл осы желтоқсанның ішінде 70-ге толамын. Қазір 70-ге кеттім. Сонда 70 деп айта беруге болатын шығар. Енді айтып қойдыңыз. Жақсы. Қалай атап өтесіз енді? Бұйыртса бір жоспарлар бар шығар театрда, отбасында деген. Ондай көп жоспарым жоқ. Өйткені біз бала күнімізден туған күн атап сондай ойнаған емеспіз. Оншалықты мен көп оған мән бере бермеймін. Көреміз енді уақытында, Алла біледі. Жақсы. Ғазиза апай, сіз негізі кезінде әнші болуды армандадыңыз. Алматыға әншінің оқуына түсем деп келдіңіз, бірақ актерлыққа Мен солай болды енді, бұйрық солай болып тұр ғой. Мен Роза Бағланова сияқты әнші боламын деген шынында. Содан кейін міне актер бөлімінде оқуға тура келді. Осы талай айтып жүрем, жұрттар көрсе айтады ғой, осы қайта-қайта осыны айта береді екен деп. Әнші болуға келгем. Бірақ анау әншілерді қарасақ консерваторияда ылғи бір толық қыздар болды да, жанында қыздар айтты, әй, көрдің мана қандай толық қыздар, күйеуге тие алмай қаласың десең. Анау актер шеберлігінде 4 жыл оқиды, ана жерде 7 жыл оқиды. Сен жөнді орысша да білмейсің, анда итальянша оқу керек, немісше оқу керек деді. Сосын қорқып актер шеберіне түстім. Бұйрық солай шығар, мүмкін мен өзімнің қаяққа дұрыс баруым керегін білмей тұрдым ба, баламын ғой енді өзде. Жақсы. Енді жалпы былай бір қараған кезде, Ғазиза апай, өзіңізге жайдары мінезді, сіз үнемі күлімдеп жүресіз.
Бірақ енді ашуланатын кездеріңіз бола ма сіздің? Болады, ашуланатын. Мен өзім негізі... Несінде ашуландырады? Біреудің, не дейін болады? Көңіл өзі кішкентай бір нәрседен қалады ғой. Негізгі мен адамды кінәсіз не қылғанда жағы. Кінәліп жатса, бір артық сөз айтып жатса, мен сондайды ұнатпаймын. Негізгі мен өте шыдамды адаммын, тіл сияқты. Ашуланасам, мына аударам бәрін. Демек, сирек ашуланасыз. Сирек ашуланасыз. Бірақ бір ашулансаңыз қиын. Иә, қиын. Көңілім қалса, мен жағы ол танитын адамды жақын дегенің өзінде мен өмірімнен өшіріп тастаймын. Миымнан, өмірімнен өшіріп тастаймын. Егер көңілім қалса. Сонда сізді ашуландырмауымыз керек. Ашуландырмау керек. Жақсы. Енді театр жайында әңгіме өрбітіп отырмыз. Дегенмен өзіңіз студиямызға келгеннен кейін мына телехикаялар жайында, кино саласындағы жұмысыңыз жайында да айтпай кетуге болмайды. Дұрыс. Ол да бір үлкен бір еңбек қой. Дегенмен осы екеуі қатар келіп тұрған кезде қайсысы сізге маңыздырақ болды? Театр ма, әлде кино ма? Мысалы бірдей ұсыныстар келіп түсіп жатқан кездерде. Енді әрине бірінші орында театр тұрады ғой. Мен осы күні қазір таңғалам балаларға. Театрға репетицияға кешігіп, рөлдеріне кешігіп сөйтіп жатқанда, біз сүйемкіде болды деген, мен сол сөз түсінбеймін. Біздің кезімізде сүйемкіні мен бірінші театрды қоятынмын. Осы уақытта түсіресіңдер, осы уақытта мені театрға апартпасайсыңдар жұмысыма деп. Әйтпесе түспеймін деп, мен солай қоятым. Сіз өзіңіздің дегеніңізді жасата алдыңыз, өйткені сіз жасыңыз үлкен, абыройыңыз бар. Ал жас актерлар өйтіп талап қоя алмайды ғой режиссерге. Жоқ, басына мен де жас күнде түстім ғой. 28 жасымнан бастап киноға түстім мен. Оны бір көрініп, бір көрінбей жатады. Сол кезден бастап сонда кино режиссерларға сондай талабыңыз қатты болды. Міне осындай театр бітті. Мен рөлім болмаса да көпшілік сахнасына шығамын ғой. Сонда айтамын, бүгін менің үлкен рөлім бар деймін. Сол кейін айтып атады, апай, тіпті көпшілік сахнада жүрекенсіз ғой. Сіз рөліңіз бар деп сұранып едіңіз деп маған ренжіп атады режиссердің көмекшілері. Мен айттым, ей, көпшілік сахнадан өскенмін мен. Әуелі көпшілік сахнада үнсіз тұрып бейне жасап ал сен әуелі. Содан кейін барып мықты боласың жұлдыз аспандағы. Театрда кішкентай рөл болмайды деп айтып жатады ғой. Дұрыс айтады. Әрбір эпизодтық рөлдің өзі ерекше маңызды. Жалпы театр деп отырмыз, иә? Театрда бөлек осы кино саласындағы жұмысыңыз жайында ары қарай тағы да сұрағым келіп отыр. Тоғысқан тағдырлар телехикаясы жайында айтпай кетуімізге болмайды енді. Сіз студиямызға келгеннен кейін. Сол жердегі кейіпкеріңіздің есімі Роза болды, иә? Иә. Сол кейіпкер енді барша көрерменге жақсы таныс, белгілі. Сол арқылы танымал болдыңыз десек қателеспейміз. Сол Роза мен Ғазиза апайымыздың арасында бір ұқсастық бар сияқты. Әрине. Мен өзім жан дүниемде не бар сонымен шығарам ғой. Сонымен экранға шығарам. Әйтпесе мен аспанына аламаймын оны. Әрине енді актер шеберлігінде жау мінездерін, іс-әрекетін іздесін. Көрермен кешірім сұраймын, тамағым Астанаға барып суық тиіп қалды да осылай болып қалдым. Дегенмен енді сол тоғысқан тағдырлардан бөлек киноға түскен кезде театр сахнасында болмысыңызға мүлдем кереғар рөлдер болған шығар енді? Әрине. Ол кезде қиынға соққан жоқ па өзіңізге? Жоқ. Мен сахнадан, театрдан үлкен нем бар ғой, тәжірибем бар ғой. Іс-әрекеті, сөйлеу мәнері, сөз саптасы, қозғалысы, көзінің қарасы толып атқан, оны инемен қызық қазғандай ол анау бейнені жасау үшін көп еңбек ету керек деп отқан сол ғой, сондықтан ол біріне бірі ұқсамайтын бейнелер жасауға болады. Ал енді бүгінде өзіңізді режиссерлар телехикаяларға түсуге шақырып жатады. Кемінде жылына бір рет түсіп. Бір рет түсесіз, иә? Жақсы. Бірақ сіздің тағы да бір режиссерларға қоятын талабыңыз бар екен. Қасыңызда бірге ойнайтын серіктес актерлар жақсы болу керек. Олай болмаса болмайды. Шында да мен сұраймын өле режиссердан, кімдер түседі деп. Өйткені менің маңайымда жақсы талантты актерлар жүрсе, мен де жарқырап көрінемін. Олар да жарқырайды. Бір-бірімізге жақсы жан дүниемізді ашып, анау сериал онан сайын жақсы болып көрінеді. Сондықтан да мен нашар актерлармен түспеймін. Жақсы актер деген сіз үшін ол қандай актер? Оның міндетті түрде кәсіби білімі болу керек пе, әлде жоқ, басқа саланың адамында актерлік қабілеті жоғары болуы мүмкін бе? Білім болу керек. Оның солын талу керек қой, не істеп жүр, не істеп не қойған.
ақылды актерлардың атамы, ақылды болу керек. Жоқ, оны сұрап отырған себебім қазіренде актерлық білімі жоқ. Басқа саланың адамдарды киноға түсіп жатады ғой. Кейбіреуі сәтті шығарып жатады, кейбіреуі сәтсіздеу болып жатады. Енді өздері олар ізденеді ғой, актер шеберлігін ізденіп оқып, бекерден бекер. Енді жақсы болса, әрі қарай кетеді, жаман болса қалады ғой жолда. Енді телехикаяларға түсіп жатырсыз. Ал үлкен көркем фильмдерге бір ұсыныстар бар ма алдағы уақытқа? Мысалы, мен 14 жылы 24 сыныптың кемпіріне түстім. Басты кейіпкер. Лирикалық комедия. Қадырбек Демесінбекөміз ойнадық. Енді үлкен киноларға бола бермейді, бірақ менің дауысым көбіне. Құнанбайда Зерені менің дауысым. Бірақ менің түрім ол Зереге келе бермейді. Бұл басқаша тұр болу керек. Бұл енді дубляж. Иә. Бұл да бір өнердің үлкен бір саласы. Аспандағы менің кім Назарбаев туралы түсірген кино бар ғой. Балалық шағымның аспандағы. Иә, балалық шағымның аспандағы Бибігүл апаның дауысы менің дауысым. Міне, көрдіңіз бе? Осының бәрін құрмет көрмен қауым біліп жүруіміз керек. Біле бермейді ешкім. Жақсы. Енді тағы бір сұрағымды қоя кетейін, сонымен сұхбатымызды қорытындылайтын уақыт келіп қалған екен. Немерелеріңіз жайында сұрағым келіп отыр. Үш немереңіз бар екен, е? Бүгінгі таңда. Бұйыртса, төртіншісін күтіп отырмыз әнімін деп. Тәрбиесіне олардың қаншалықты жиі араласып жүрсіз қазір? Шындығын айту керек. Әжесі ретінде. Көп араласа алмаймын. Жұмыспен жүремін, сөмкемен жүремін. Келін өзі қарайды, екі келінім бар, Аллаға шүкір. Алмагүл, Мәдина деген екеуі де өте жақсы келіндерім. Балаларын өздері қарайды. Әртүрлі кружогын апарады. Ал апаратын кружоктарына, баратын нелеріне оған менің күйеуім балаларды апарады. Маған қарағанда жылдам жүреді ол. Сөйтіп, атасы мен әжесі немерелерінің жағдайын жасап жатыр дейсіз ғой. Жақсы, өзіңізге бар жақсылықты, бар ізгілікті тілейміз. Рахмет. Тағы да бір үлкен рөлдеріңіз болсын алдағы уақытта. Денсаулығыңыз мықты болсын. Шығармашылық табыс тілейміз. Таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Сіздерге де рахмет шақырғандарыңызға. Табыс тілеймін еңбектеріңізге. Иә, құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта белгілі театр және кино актрисасы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері Ғазиза Әбдінәбиева апайымыз қонақта болды. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, қазір біздің эфирімізде шағын ғана аңдатпа, одан кейін Таңшолпан елорда төрінен жалғасады. Тікелей эфирдегі Таңшолпан әрі қарай жалғасады. Ардақты ағайын баршаңызға қайырлы таң дейміз. Ал бізге хабарласқан көрермен бар. Байланыстасыз, амансыз ба? Сәлеметсіз ба? Таң жарық болсын, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер. Мен сіздеріңіз сұрақтарыңызға жауап берейін дегенмін. Талдықорған қаласынан хабарласып тұрмын, атым Бағила. Әлемдегі ең биік сұңғақ бойларға эстондықтар жатады деп ойлаймын. Осының алдындағы сіздердің бір осы хабарда естігенім бар. Сұңғақ бойда Таллин, астана Таллин, қой Эстония елінің эстондықтар деп ойлаймын. Сол деп. Жақсы, Бағила ханым, сіздің жауабыңыз ерекше екен. Осыған дейін хабарласқан көрермендердің арасында мұндай жауап айтқан көрермен болмады. Қабылдаймыз әрине. Белгілі болды. Сіздерге еңбектеріңізге табыс тілеймін. Көп-көп рахмет, Бағила ханым. Өзіңіз секілді белсенді көрерменіміз болғанына біз қуаныштымыз. Күніңіз сәтті өтсін. Өзге де көрермендерге айтып өтейік, әлі де уақытыңыз бар. Уақыт аз қалды дегенмен де мүмкіндік бар. Хабарласып ойыңызды ортаға салыңыздар. Қыздар, кеше біздің ұлттық құрама Стойлов жаттықтыратын біздің футболдағы ұлттық құрамамыз болгарлықтармен жолдастық кездесу өткізді. Өте тамаша ойын болды, бірақ 2-1 есебімен ұтылып қалдық. Өкінішті дегенмен де жеңісті күндеріміз алда деп біз сенеміз. Тағы да бір спорт жаңалығына тоқталып өтсем, Қазақстанның бірінші ракеткасы Зарина Диас кәсіби мансабындағы екінші миллион долларына қол жеткізді. Жарыс басында оның жүлде қоржынында 1 959 039 доллар бар еді. Бірде 8 айналымына өту үшін оған 160 000 доллар тиесілі. Естеріңізге сала кетейік, қазір Ақштың Майами қаласында халықаралық турнир өтіп жатыр. Зарина 4 айналымнан сүрінбей өтті. Бұған дейін ол Дженнифер Бреди, Светлана Кузнецова және Карина Витхевтен айласын асыра білді. Бұл спорт әлеміндегі соңғы ақпараттардың бірі, ал өзге жаңалықтар мен дәл қазір біздің тілшіміз Айбек Қосан таныстырады.
Қайырлы таң! Таң шолпанда спорт жаңалықтары. Қазақстандық боксшылар Мұса Тұрсынғалиев пен Иван Дычко Голливудтағы жеңістерінен кейін әлемдік бокс рейтингінде өз позицияларын айтарлықтай жақсартты. Доминикалық Луис Хиоисаны техникалық нокаутпен жеңген Мұса Тұрсынғалиев 167 позицияға көтеріліп, Бокс.рек.ком сайтының рейтингінде 242-ші орын алды. Еске салайық, еліміздің жартылай жеңіл салмақтағы боксшысы Солтүстік Америка чемпионы титулын иеленді. Ауыр салмақтағы боксшы Иван Дычко америкалық Стивен Кирнанды бірінші раундта нокаутқа түсіріп, 41 орынға көтеріліп, 217-ші орынға жайғасты. Уфа шабуылшысы Еркебұлан Сейдахмет тарихта Қазақстан құрамасы үшін гол соққан ең жас ойыншы атанды. Наурыздың 23-нен 24-не қараған түні Сейдахмет Венгрия құрамасына қарсы жолдастық кездесуде ерекшеленіп, команданың Будапеште 3-2 есебімен жеңіске жетуіне ықпал етті. Венгриядағы ойын өткен күні Еркебұланның жасы 18 жас, 1 ай 19 күн болатын. Осылайша ол 2009 жылдың 9 қыркүйегінде 18 жас 2 ай 23 күн уақытта Андорраға қарсы матч барысында гол соққан Сергей Хижниченконың рекордын жаңартты. Ресейде өтетін әлем чемпионаты алдында келіспеушілік орын алды. Турнирдің ресми добы Telstar 2018 деп аталады. Допты Adidas фирмасы жасаған. Ерекше үлгідегі доп 6 панель мен жапсарсыз үйлесім негізінде дайындалған. Доптың тестілеу сынақтарына Аргентина, Колумбия және Мексика құрамалары мен Манчестер Юнайтед, Ювентус, Реал және Аякс клубтарының ойыншылары қатысқан. Ал допты Лионель Месси таныстырған болатын. Telstar 2018 футболшылар үшін ыңғайлы болғанымен, қақпашылар үшін ыңғайсыз көрінеді. Себебі әлемнің тәжірибелі спортшылары бұл допты тосу қиын екенін алға тартуда. Олардың қатарында испаниялық Давид де Хея мен Пепе Рейна және Германия құрамасының қақпашысы Марк-Андре Тер Штеген бар. Феррари командасының автошабандозы Себастьян Феттель Австралияда өткен Формула 1 гран-прие маусымының бірінші кезеңінде жеңіске жетті. Бұл туралы Евроньюз хабарлады. Автожарыстан 4 түркін әлем чемпионы Феттель Австралияда гран-приді екінші рет еншіледі. Ол жалпы алғанда корольдік бәсекеде 48-ші рет топ жарды. Құрметті көрермен, спорт жаңалықтары осымен тәмам. Онымен таныстырған мен Айбек Қосан. Аман болайық. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күн сауалын қорытындылайтын уақытқа да келіп жеткен екеміз. Құрметті біздің менің әріптестерім қыздар. Әлем бойынша ең сұңғақ бойлы халық голландиялықтар екен құрметті көрермендер. Бұл елдің тұрғындарының бойы соңғы 1,5 ғасырда 20 сантиметрге ұзарып әлемдегі ең сұңғақ бойлы халық деп танылып отыр екен. Еліміздің әр өңірінен хабарласып жалпы бүгінгі эфир барысында көрермендеріміз үлкен ерекше белсенділік танытты. Мың алғыс айтамыз ең алдымен. Ал енді бүгінгі күннің басты жеңімпазы ол Шымкенттен хабарласқан менің аттасым Назерке ханым. Сіз бүгінгі күннің жеңімпазысыз, себебі алғашқы болып әрі нақты тура дәлелді жауапты берген болды бұл көрерменіңіз. Естеріңізде болса, Назерке ханым бірінші сағаттың басында, яғни 7-ден бірнеше минут өткенде хабарласып, Нидерланды деп Голландия халқының ресми атауын атаған болатын, тіпті адамдардың бойына дейін толық айтып, мәлімет беріп кетті. Сондықтан біз сізді жауабыңызбен, жеңісіңізбен құттықтаймыз. Және дұрыс жауап берген барша көрерменге алғыс айтамыз. Күнделікті Таң Шолпан бағдарламасына хабарласып, белсенділік танытып, бізбен бірге болғандарыңыз үшін, бізді таңдағандарыңыз үшін алғыс айтудан жалықпаймыз. Әріптестер, дәл қазір біз бір әсем ән тыңдап алсақ, оны бейнесаз емес, жанды дауыста өзіміздің студиямызда. Жақсы, көрерменге тәтті өте. Ал кеттік, қайырлы таң.
табы жарып торыққан жанға ой сал. Бебеу қаққан басым бар, ал қалай келген асылдан. Заманы жайын не болмақ, жүз толған әп мұн болжақ. Орайына келгенде ортаға салдым кәр әруақ. Тілекті тәңірім оңдаса, домбыра балан қолғанса. Айтылмай жатқан жырлар бар, ақылын айтып қақсау мен айда ой. Төгілдем жырау ай, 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 долға сауға. Алихан, қош келдің. Қош көрдік. Таң атпай халықты термемен оятып жатсың. Керемет. Әнің бір бөлек. Пластикаңа ерекше баға беру керек секілді. Алихан, түрлет кей ендіше. Түрлет. Өзіңді бүгін студиямызда көргенімізге бек қуаныштымыз. Міне жай қаса ғой төрге. Жалпы таңғы көңіл күйің тамаша. Көрермендермен тағы бір мәрте таныстырып өтейік. Бұл қонағымыз ерекше қонақ. Бала жасынан жұлдыз болған қонағымыз Алихан Байсултанов, әнші, актер. Айгөлек тележобасының жүргізушісі. Айтсақ, халық бірден танитын шығар. Айгөлектен бөлек телехикаяларда, түрлі түсірілімдерде, телевизиялық жобалардан да көп көрдік Алиханды. Мені қызықтыратын бір дүние осы, біз мысалы жалын екеуміз, баян бар. Бала күнімізде тележүргізуші болсақ қой деп ұмтылдық, үміттендік, армандадық. Ал сендер бақытсыңдар, бала күндеріңнен жұлдызсыңдар, тележүргізуші болдың. Армандамайық, бірден жүргізушілікке алқаны. Сендердің армандарың қандай, өзі орындалды ма армандарың? Әрине, мен негізі бұл өзім сәби кезімнен өнерге жақын болдым. Себебі оның нағашыларым жақсы біледі, нағашыларымнан тартқам. Кішкентай кезімнен Джеки Чанның фильмдерін көп көретінмін. Сол сияқты болғым келетін өзім. Сол сияқты анау бірден фильмдерді түсіреді тағыны камераны жақындай келіп анау қалай түсіріліп жатыр. Барлық түріктерді өзі жасайды. Өзі жазады, өзі ән айтады, өзі ойнайды, өзі каскадер. Жан жақты. Жан жақты. Сол кісідей болғым келді. Кейінде мен өнерге анам негізі бастапқыда қарсы болды. Себебі қиын жол екен білді, бірақ өзі музыкант, хор дирижерді бітірген. Музыка пәнінен беретін апайым. Жоқ, бұл баланы сахнаға жібермесек болмайды, мектептің атынан жаңағыдай осындай байқауларға қатысын деп, ең алғаш сөйтіп мектептің атынан жаңағы әнші балапан, ғұмыр дариятты байқауларға сөйтіп қатысқан болатын. Содан басталды. Содан басталды. Алихан, енді жаңағы айтып отырмыз ғой, Айгөлектен сен бірден танымал болдың, жұлдыз болып кеттің. Осы ерте жұлдыз болудың пайдасы не де болды, ал зияны қандай? Мен енді ол жағын пайдасын айта кетейін. Пайдасы әрине халықтың көз алдында өсу. Ол мен үшін үлкен бақыт, үлкен мәртебе.
көп деген орта көресіз. Мәселен, мен де алдағы алдыңғы сұхбаттарда айтқан, бүкіл жаңағы сыныптастарым 3-ші сыныпта, 2-ші сыныпта жаңағыдай түнде ұйқыда жатқан кезде біз ана жақта жұмыс істеп жатамыз түннің бір уақытында. Ересек адамның жұмысы ғой, былайша ойлап қарасаң, оны бөлмейді, бала үлкен деп. Енді соның барлығын көріп өскеннен кейін, өте кіші кезден оның барлығын көріп өскеннен кейін жаңағы қалай айтсам болады. Енді барынша еңбекқор болуға тырысасыз. Еңбекке баулиды бұның барлығы. Камераға үйрену оның өзі бір үлкен негізінде адамға пайдалы дүние сияқты, өнер адамына. Әлихан, бүгінде, мәселен, сені сол жылдарға қарағанда салыстырмалы түрде ғой, бұл өмірде барлығы жобалардан жиі көрмейміз. Менің ойымша, сен оқуға ден қойған секілдісің. Солай ғой. Бүгінде еліміздегі белді жоғарғы оқу орындарының бірінде білім алудасың. Қандай мамандық бойынша? Мен психологпын. Мен эстрадан оқып жатқан жоқпын, мен актерский оқып жатқан жоқпын. Психологияны өзім таңдадым. Өзім таңдадым, себебі бұл өнердің өзі, жалпы өмірдің өзі психология. Ертең болашақта, мәселен, мен қандай да бір өнер саласында жұмыс істейтін болсам, бұл психологияның берер пайдасы өте көп. Дұрыс айтасың, жалпы актерларды психологтар деп айтып жатады. Актерлік сабақ өткен кезде адамды қалай зерттеу, адамның жаңағы образына ену, ол тұнып тұрған психология. Дұрыс мамандық таңдаған сияқтысың, жалпы ал өнер ол сенің өзіңнің бойыңда бар. Және де оның керемет өнер екеніне біз сендіміз. Бір сұрақ қойғым келіп тұр, жалпы егер алтын балық ұстап алсаң, қандай үш арманыңды орындатар едің? Бірінші арманым қазақ елінің әрмен қарай өркендеп дамуын. Одан кейін арман кетіп қалды. Жастыққа сәйкес жалын тілер едім. Бүкіл қазақтың осы келер ұрпақтарына, бүкіл өренге. Екеуі кетті. Енді үшінші арманың жеке басыңа қатысты болады. Өз басыңа қатысты бірдеңе сұраш енді. Өз басыма. Күйіп кететін болды ма? Нағыз қазақтың ер батыр жігіті. Одан кейін енді соңғысы отбасыма тілер едім. Оның ішінде менің бұйырса болашақта жаңағыдай белгілі бір мықты маманның жаңа маманы болып мамандықтың. Одан кейін отбасымның жаңағы ата-анамның ғұмырын ұзақ болуын тілер едім. Міне, айтып отырмын, көптарды көрді негізінде, бірақ сонда да алтын балық егер де мейірімді болса, мүмкін төрт арманды орындап қалар, армандарын орындала берсін. Әлихан, көп рахмет. Біздің әріптесің сен бүгінде. Шығармашылық табыс тілейміз, биік шыңдарды бағындыра бер, тоқтама тек алға. Ата-анаңа сәлем айта бар, өзіңде ұлды тәрбиелеген. Ал құрметті телекөрермендер, осымен біз Таңшолпан бағдарламасын қорытындылаймыз. Ал қорытындыламас бұрын, Әлихан, өзіңнен таңғы тілек естісек. Мен жаңа қосып айтқым келеді, жаңа бағанадан бері жаңа сұңғақ бойлы деп жатсыздар. Енді бойға қатысты енді жарайды, мен айтпай қойым, бірақ Қаныш атамыз жаны жәннатта болғыр, ол кісі өзінің жаңағыдай ғылыми дәрістерімен Англияға барған кезде сол кездегі белгілі премьер-министр күтіп алған екен. Дастархан басында Қаныш атамыздан сұрайды ғой. Жаңағы о, Қаныш мырза, енді ол кісінің ерекшелігі сондай сұңғақ бойлы болған екен Қаныш атамыз. О, Қаныш мырза, сіздің халқыңыз да дәл сіз сияқты ма деген кезде, мен халқым, халықтың ішіндегі ең кішкентайым, менің халқым менен де биік деп жауап берген екен. Өте тамаша, өте орынды. Мінекей, тележүргізуші екен көрініп тұр. Ал енді қорытындыласақ болады, ардақты ағайын, ұлттық арнаны таңдағандарыңыз үшін, бізбен бірге бұл таңда болғандарыңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше. Үш сағат бойы сіздерге көтеріңкі көңіл күй сыйлауға тырыстық. Сондықтан да құрметті көрермен, ертең сіздермен қайта жолығамыз. Бізден алыстамаңыздар, біздің қызықтарымыз бүгінмен таусылмайды. Әр таңда Таңшолпанды үзбей көріңіздер, әр шаңыраққа бақ келсін, және ол баянды болсын. Аман болыңыздар. Аман болыңыздар.